Кайырлы күн, құрметті депутаттар, парламенттік тыңдауға қатысушылар. Бүгін мемлекеттік тілдің латын графикасындағы әліпбиінің бірыңғай стандартын енгізу мәселелері туралы тақырыбында Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің ұйымдастырып отырған парламенттік тыңдауға қош келдіңіздер. Бұл өзекті мәселе еліміз жеке шаңырақ көтерген кезден елбасының жіті назарында болып, бүгінге дейін талқылануда. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қазақ әліпбиін латын графикасына көшірудің маңыздылығын жете түсіндіріп, оны қабылдаудың мерзімін белгілеп тиісті тапсырмалар берді. Бұл үшін елеулі ұйымдастырушылық және әдістемелік жұмыс жүргізілетін болады. Парламент депутаттарының аймақтардағы кездесулері барысында сайлаушыларды толғандыратын басты сұрақтардың бірі осы латын жазуына көшу болған еді. Қазақстандықтардың көпшілігі ең алдымен осы жаһандық жобаның перспективалы екенін ескере отырып, әліпбиді латын графикасына көшіру идеясын қолдайды. Сонымен қатар олар латын графикасының енгізу тетіктерін, мерзімдері және оның әдеттегі өмірге бейімделу нысандары жөнінде көбірек білгісі келеді. Қоғамдық сананы жаңғырту жөніндегі ұлттық комиссияның жанынан қазақ тілін латын графикасындағы әліпбиінің бірыңғай стандартын енгізу әзірлеу жөніндегі жұмыс тобы құрылғанын білесіздер. Бүгін біз осы жұмыс тобы талдап әзірлеген ұсыныстарды сарапшылардың, ғалымдардың, қоғам қайраткерлерінің, парламентарийлердің пікірлерін тыңдап талқылаймыз. Құрметті парламенттік тыңдауға қатысушылар, бүгінгі парламенттік тыңдауға Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің төрағасы, Қазақстан Республикасы мемлекеттік хатшысы, Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары, Қазақстан Республикасының министрлері, парламент сенаты мен мәжілісінің депутаттары, президент әкімшілігінің және премьер-министр кеңсесінің жауапты қызметкерлері, облыс әкімдерінің орынбасарлары, ішкі саясат және тілдерді дамыту басқармаларының басшылары, әліпби жобасын әзірлеушілер, ғылым және мәдениет қайраткерлері, жоғары оқу орындарының ректорлары, саяси партиялардың, қоғамдық бірлестіктердің өкілдері, сарапшылар, сондай-ақ бұқаралық ақпарат құралдары мен интернет басылымдарының басшылары қатысып отыр. Жұмыс регламентін ескертіп өтейін, баяндама жасау үшін 15 минутқа дейін, сөз сөйлеушілерге 5 минутқа дейін, ал сұрақ қою және оған жауап беру үшін 2 минутқа дейін уақыт бөлініп отыр. Баяндамашыларға сұрақтарды жазбаша қою ұсынылады. Бұл ретте сұрағы бар азаматтар қол көтеріп белгі берсе, хатшылықтың мүшелері сіздерден жазбаша сұрақтарды алып, төралқаға береді. Аты жөніңіз жазылғаны дұрыс болар еді. Сонымен парламенттік тыңдау ашық деп жарияланады. Алғы сөз Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің төрағасы Нұрлан Зайроллаұлы Нигматуллинге беріледі. Қайырлы күн, қадірлі әріптестер, құрметті парламент тыңдауға қатысушылар. Бабаларымызда тілден биік асқар жоқ, тілден үлкен теңіз жоқ, тілден асқан байлық жоқ деген қанат сөз бар. Сондықтан бүгін біз мемлекетіміз үшін, халқымыз үшін тарихи маңызы зор жаңа әліпби мәселесін талқылайтын боламыз. Әлемдік тәжірибеде бойынша өркениетке, мәдениетке және ғылымға жол салған кез келген мемлекет ең алдымен тілдің дамуына ерекше көңіл бөледі. Осы жолда елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев тәуелсіздік алған күннен бастап қазақ тілін көтеруге баса назар аударды.
Соның нәтижесінде бүгінгі күні, мысалы, қазақ тілінде білім беретін мектептердің саны 70%-ға жетті. Ал 2025 жылға қарай қазақстандықтардың 95% қазақ тілінде сөйлейтін болады. Осының барлығы соның ішінде латын әрпіне көшу, тіліміздің мәртебесін күшейту жолындағы нақты қадамдар. Құрметті достар, баршаңыз жақсы білесіздер, біз егемендік алған күннен бастап президентіміздің салиқалы саясатының арқасында барлық қиындықты жеңіп, үлкен белестерге жеттік. Өткен 25 жылдың ішінде экономикамыз өсіп, саясатымыз орнықты болып, халқымыздың жағдайы жақсарды. Егемен еліміз бүкіл дүниеге танымал болып, мәңгілік ел болудың дара жолына түсті. Енді біздің мемлекетіміз дамудың жаңа кезеңін қадам басты. Ол елбасымыздың жолдауында айтылған Қазақстанның үшінші жаңғыру жаһандық бәсекеге қабілеттілік. Бұл бізді осы күнге жеткізген тиімді экономикалық, саяси реформаларымыздың жалғасы. Президентіміздің сөзімен айтсақ, үшінші жаңғыру ол дамудың ең жоғары деңгейіне жету үшін не істеу керек деген сұраққа жауап. Сондықтан дәл осы кезеңде елбасымыз ең алдымен рухани жаңғыру міндетін қойып отыр. Соның ішінде жаңа әліпбиге көшу ол деген өте маңызды мәселе. Біздің ұлттық сана-сезім, рухани даму, өркендеу жолымыз осының барлығы қазақ тілін жаңа әліпбиін жасаудан басталады. Себебі елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев айтқандай, қазақ тілі ол біздің рухани негізіміз. Осы жолда тілдің халықаралық мәртебесін көтеру біздің әлемдік өркениетке жетуіміздің басты кепілі. Сонымен бірге жаңа әліпби бүкіл әлем қазақтардың біріктіретін өте маңызды фактор. Елбасы айтқандай, балаларымыздың болашағы үшін осындай шешім қабылдауға тиіспіз. Және ол әлеммен бірлесуге, ұрпағымыздың ағылшын тілі мен интернет тілін игеруге, ең бастысы қазақ тілін жаңғыртуға жағдай туғызады. Ал қазақ тілін жаңғыртудың басты көрсеткіші ол латын жазуына көшу. Айту кету керек, латын жазуы туралы бүгін ғана айтылып отырған жоқ. Президентіміз бұл туралы 2006 жылы Қазақстан халқы ассамблеясының 12-ші сессияда сөйлеген сөзінде және Қазақстан 2050 стратегиясында да айтқан болатын. Және елбасы өзінің рухани жаңғыру мақаласында латын жазуына көшудің нақты жолдарын белгілеп, тиісті шараларды қолға алу керек екенін жеткізді. Бұл қазіргі заманның талабы деп айтуға болады. Әрине, біткен іске сыншы көп дегендей, осы мәселеге байланысты бүгін айтылып жатқан пікірлерде өте көп. Бірақ та еліміздің әрбір азаматы латын жазуына көшу әлемдік өркениетке жетудің басты жол екенін білуге тиіс. Себебі латын жазуы адамзаттың дамуындағы ең мықты тілдердің бірі. Ол 21-ші ғасырдың ғылым мен техниканың, интернет пен IT технологиялардың тілі. Сондықтан біз осы өте жауапты кезеңге үлкен дайындықпен келді деп айтуға болады. Себебі көптеген жұмыстар атқарылды. Соның нәтижесінде қазақ тілін ықпалы күшейтіп, қазақстандықтардың ағылшын тілін үйренуге де барлық жағдай жасалынды. Құрметті достар, баршаңызға мәлім, қазіргі уақыт ол бүкіл әлемде ақпарат технологиялардың жоғары деңгейде дамуын кезеңі. Сондықтан біздің мемлекетімізде заманға сай цифрлық Қазақстан бағдарламасы жүзеге асырылып жатыр. Елбасымыздың тапсырмасына сәйкес барлық білікті мамандар бірнеше жылдың ішінде латын әрпі бойынша қазақ әліпбиінің жаңа жобасын жасады. Ең бастысы, жаңа әліпби барлық талаптарға сай болса, біз биік технологияларды меңгеруге, интернетке, ғылым мен білімге және әлемдік дамуға еркін кіретін боламыз. Бұл болашақ ұрпақ алдындағы біздің үлкен парыз және оларға қалдыратын мәңгілік мұра. Сондықтан
латын жазуға көшу ол өте зор мүмкіндік және өте үлкен жауапкершілік. Сол үшін біздің үшінші сессиядағы алғашқы парламенттік тыңдауды елбасының тарихи бастамасына арналып отыр. Бүгінгі біздің өте маңызды жиынға белгілі саясаткерлер, зиялы қауым, ғалымдар, сарапшылар, тіл мамандары, қоғамдық ұйым мүшелері шақырылды. Сонымен бірге жаңа әліпбиді жасаған авторлар да бүгін біздің ортамызда отыр. Қазір біз осы авторлардың жаңа жобасымен танысатын боламыз. Тіл білімінің негізін қалаған ғалым Ахмет Байтұрсынов айтқандай, жақсы әліпби ол тілге шақ болу керек. Ал артық әріптері көп әліпби ол қолайсыз болады. Осы талапты ескере отырып, бүгін біз жаңа әліпбиді жан-жақты талқылап, әрбір әріпті, әрбір тамбаны, әрбір белгіні терең талдауымызға жет. Себебі тіл мәселесінде, жаңа әліпби мәселесінде ешқандай қателік болмау керек. Уважаемые депутаты, уважаемые участники сегодняшних слушаний, сегодня мы рассматриваем очень важный вопрос для всего нашего казахстанского общества. Потому что во все времена для любого народа его язык является главным богатством. Наряду с историческим прошлым, культурой и территорией, язык всегда является главнейшим объединяющим началом любой нации, любого государства. Именно поэтому президент Казахстана Елбасы Нурсултан Абишевич Назарбаев с первых дней независимости уделяет самое пристальное внимание вопросам развития казахского языка. Как вам известно, глава государства в своей программной статье «Взгляд в будущее. Модернизация общественного сознания» одним из ключевых приоритетов определил поэтапный переход казахского языка на латиницу. Это поистине историческая веха в духовно-культурном развитии страны. Президент Казахстана поручил до конца 2017 года с помощью ученых и широкой общественности принять единый стандарт казахского алфавита в новой графике. В соответствии с поставленной задачей, ученые, вошедшие в состав рабочей группы при Национальной комиссии по модернизации общественного сознания, провели большую напряженную работу и подготовили единый стандарт государственного языка на латинской графике. И сегодняшние слушания, которые являются первыми в нынешней парламентской сессии, посвящены данному важному вопросу – введению единого стандарта нового алфавита. Наша миссия состоит в том, чтобы всесторонне рассмотреть предлагаемый вариант и дать ему объективную оценку. В этой связи сегодня мы пригласили к участию в наших слушаниях не только членов рабочей группы, но также экспертов из различных сфер, ректоров вузов, представителей государственных органов, общественных объединений, этнокультурных центров, руководителей республиканских средств массовой информации. Результаты нашей работы послужат отправной точкой для дальнейших этапов практической деятельности, связанной с переходом на латиницу. Поэтому сегодняшние слушания нам необходимо рассматривать через призму всего целостного процесса перехода казахского алфавита на латиницу. Этот, имеющий особое значение как для нашего государства, так и для всего казахстанского общества процесс, диктуется следующими объективными факторами. Во-первых, историческое значение. Реформа алфавита обусловлена историческими предпосылками и нацелена на повышение глобальной конкурентоспособности Казахстана, направлено на ускоренную интеграцию в мировое научно-образовательное, технологическое и коммуникационное пространство. Нам нужно помнить, что латинский алфавит является самым распространенным в мире. И это объективная реальность сегодняшнего дня. Поэтому не будет преувеличением сказать, что современный мир – это мир латинского алфавита. Уважаемые коллеги, как вам хорошо известно, вопрос изменения казахского алфавита возник не вчера и не случайно. Этот вопрос долго и тщательно обсуждался в нашем обществе как профессиональными филологами, так и общественными экспертами.
Глава государства еще в 2006 году на 12-й сессии Ассамблеи народа Казахстана поставил вопрос о переходе казахского алфавита на латиницу. В 2012 году в стратегии «Казахстан-2050» президент поручил приступить к переводу нашего алфавита на латиницу с 2025 года. А теперь его программная статья дала старт практической реализации данной реформы. Таким образом, уважаемые коллеги, к вопросу перехода на латиницу мы подошли со всей возможной взвешенностью и основательностью. И в дальнейшем вся эта работа по переводу нашего алфавита на латиницу будет носить столь же системный и последовательный характер. Второй принципиальный момент – это необходимость модернизации казахского языка. Логика исторического развития государственного языка показывает, что речь идет не просто о смене графики. Сегодня нам необходимо провести модернизацию казахского языка для того, чтобы раскрыть все его бесценное богатство, весь его безграничный потенциал, не только как средство коммуникации, но и как мощнейшего фактора духовного возрождения и укрепления национальной идентичности. Третий принципиальный момент – неизменность языковой политики. Здесь необходимо особо подчеркнуть, что реформа государственного языка не предполагает изменения государственной языковой политики. Об этом предельно четко и ясно заявил глава нашего государства. Смена алфавита затрагивает исключительно казахский язык. Переход на латиницу направлен прежде всего на реформирование казахского алфавита и правил орфографии, что позволит установить соответствие между фонетикой языка и его графикой. Таким образом, введение латиницы призвано лишь решить внутренние вопросы развития государственного языка. При этом, как подчеркивает глава государства, переход на латиницу не означает отказа от русского языка, от кириллицы. Латиница будет касаться прежде всего казахского языка. Все же издания, выходящие на русском языке, так и будут выходить. То есть русскоговорящим гражданам Казахстана кириллица остается. Здесь хочется также процитировать положение из стратегии «Казахстан-2050» о том, что к русскому языку и кириллице мы должны относиться столь же бережно, как и к казахскому языку. Всем очевидно, что владение русским языком – это историческое преимущество нашей нации. Думаю, что такая твердая и последовательная позиция Елбасы в данном вопросе должна успокоить эмоции и способствовать осознанию всеми, что русский язык, как мировой язык, имеющий мощные культурно-исторические корни в нашей стране, будет по-прежнему продолжать играть одну из важных ролей в жизни казахстанского общества. Государство также продолжит неуклонное проведение в жизнь политики по развитию трехязычия. Очень важно, чтобы в обществе была полная ясность и на этот счет. Четвертый принципиальный момент – это системность и поэтапность проводимой реформы. Переход казахского языка на латиницу является научно обоснованным процессом и включает в себя комплекс взаимосвязанных мероприятий, направленных на подготовку преподавателей, обучение различных групп населения, разработку учебно-методических материалов, перевод на латиницу дела производства и информационного пространства. Для эффективного достижения всего этого целостного результата ни один из этих этапов не должен быть упущен из виду. Переход на латиницу будет осуществляться динамично, но он не приемлет спешки, не приемлет непродуманного форсирования событий. Только так мы сможем обеспечить качественную реализацию поручения главы государства и сделаем Казахстан образцом успешного проведения языковой модернизации. Сондықтан бірлесіп шешкен істің берекесі мол деп халқымыз айтқандай, біз әрқашанда қажетті және маңызды мәселелерді бір ел болып ақылдасып келе жатырмыз. Осы жолды да бір ауыздан тиімді, пайдалы, салмақты шешімдер қабылдаймыз. Проведением сегодняшних слушаний мы, по сути, даем фактический старт всенародному обсуждению реформы казахского алфавита. Нет сомнений, что это позволит прийти к консолидированному мнению в отношении очень важного для нашего народа вопроса. Поэтому
призываю все институты гражданского общества принять самое активное участие в обсуждении единого стандарта алфавита государственного языка на латинской графике. История сейчас открывает перед нами огромные возможности. Но вместе с тем, дорогие друзья, она возлагает на нас и высокую ответственность перед будущими поколениями. Уверен, что как и участники сегодняшних парламентских слушаний, так и все казахстанцы, осознавая всю важность исторического момента, проявляя высокую социальную активность, гражданскую ответственность и государственный подход, достойно проявят себя как на этапе обсуждения реформы, так и в ее практической реализации. Хурметті депутаттар, ардақты ағайын, бүгін біз елбасының тарихи бастамасымен маңызды қадам жасап отырмыз. Біз жаңа әліпбиді қабылдасақ, онда Қазақстанымыздың болашағы да Құдай қаласа жаңа әріптермен жазатын боламыз. Сондықтан осы өте жауапты сәтте тағы да ынтымағымызды, бірлігімізді, берекемізді көрсетіп, іргелі істі абыроймен атқаруымыз керек. Осы жолда баршамызға үлкен табыс тілеймін. Назарларыңызға рахмет. Көп рахмет, құрметті Нұрлан Зайроллаұлы. Мәселенің мән-мағынасын ашып, және бүгінгі талқылаудың бағытын белгілеп бердіңіз. Құттықтау сөз. Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары Ерболат Асқарбекұлы Досаевқа беріледі. Құрметті төраға, құрметті депутаттар, құрметті парламенттік тыңдауға қатысушылар. Өздеріңізге белгілі, 2017 жыл еліміз үшін айрықша маңызды жыл. Бұл туралы елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев жақында парламенттің кезекті сессиясының ашылуында арнайы айтып өтті. Біріншіден, мемлекет басшысының биылғы жолдауы Қазақстанның үшінші жаңғыруына жол ашты. Ол елдің инновациялық дамуының өзегіне айналып, бәсекелік қабілеттілігін арттыруға бағытталған. Екіншіден, елбасының бастамасымен қолға алынған конституциялық реформа саяси жаңғыруға негіз болды. Президент өзінің бірқатар құзыреттерін атқарушы және өкілетті билікті берді. Парламенттің өкілеттігі кеңейіп, үкіметтің жауапкершілігі арта түсті. Дегенмен, халықтың санасы, рухы жаңғырмаса басқа жұмыстар нәтижелі болмайды. Елбасы осыны ескеріп, кен ауқымды рухани жаңғыруды бастап берді. Елбасы Қазақстан жаңғыруының үш тағаны деп атаған осы үш бағыт бойынша да үкімет белсенді жұмыс істеп жатыр. Соның ішінде рухани жаңғыру ең басты, ең маңызды міндеттердің бірі ретінде басты назарда. Аталған бағдарлама жүзеге асыру үшін президент жанынан ұлттық комиссия құрылды. Оған әкімдер мен министрлер, зиялы қауым өкілдері мен қоғамдық белсенді азаматтар кірді. Ендігі мақсат бағдарламаны тиімді іске асыру. Елбасының бағдарлама мақаласы негізінде қолға алынған алты жобаның бірі қазақ жазуын алтын алфавитіне көшіру. Бұл биліктің барлық тармақтары бірігіп және тұтас қоғам күлел болып жүзеге асыратын ауқымды жұмыс. Уважаемые депутаты и участники парламентского слушания, программа «Рухани жаңғыру», инициированная главой государства, пользуется высоким уровнем общественной поддержки, поскольку ставит крайне актуальные стратегические задачи. В ее реализации активно подключились все центральные и местные исполнительные органы, институты гражданского общества и в целом все население. Исполнение всех направлений данной программы модернизации общественного сознания находится на нашем особом контроле. Для качественной реализации данного важнейшего документа правительством принят соответствующий план мероприятий. Сегодня на ваше рассмотрение выносятся результаты работы по такому ключевому поручению, как разработка нового единого стандарта алфавита государственного языка на латинской графике.
За ним стоит труд многих специалистов, которые работали в координации с широким профессиональным сообществом. Президент страны Нурсултан Абишевич Назарбаев в своей программной статье определил временные ориентиры и этапы деятельности по внедрению нового алфавита. У правительства сегодня есть четкое видение по ее конкретной реализации. После утверждения единого стандарта будет подготовлен пошаговый алгоритм его введения. Он затрагивает все сферы, поскольку язык является универсальным средством коммуникации. В первую очередь необходим полный цикл образовательных мероприятий, начиная с подготовки учителей и заканчивая обучением всех категорий населения. Для этого потребуется подготовка и издание соответствующих учебно-методических материалов, создание вспомогательных мобильных приложений и комплекса информационных программ для изучения латинской графики. Все эти мероприятия будут синхронизированы по срокам и взаимосвязаны между собой, что позволит обеспечить принципы поэтапности и системности, не допуская системных и непродуманных действий. В завершение позвольте пожелать вам конструктивного и плодотворного обсуждения. Уверен, что вы сегодня сможете найти ответы на все ваши волнующие вопросы, а подготовленный рабочей группой проект единого стандарта нового алфавита будет вами поддержан и обществом. Хурметтар Птестер, бүгінгі парламенті тыңдауда аса тағдырлы мәселе бойынша бәріміз ортақ пайымызға келеміз деген сенімдемін. Жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін. Назарларыңызға рахмет. Рахмет, құрметті Ерболат Асқарбекұлы, үкіметтің атқаратын жұмыстары жөнінде жан-жақты баяндап бердіңіз. Ал енді құрметті тыңдауға қатысушылар, енді негізгі баяндамаларға тыңдауды көшеміз. Өздеріңіз білесіздер, тілдерді саясатын қалыптастыру мәдениеті және спорт министрлігіне жүктелген, сондықтан баяндама жасау үшін сөз Қазақстан Республикасының мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлына беріледі. Құрметті төраға, құрметті депутаттар, құрметті парламенттік тыңдауға қатысушылары. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың рухани жаңғыру бағдарламасы еліміздің рухани өміріндегі зор бетбұрысты кезеңді бастап кетті. Мәдениет және спорт министрлігі бағдарлама аясында 6 бағыт бойынша да белсенді жұмыс жасап жатыр. Соның ішінде қазақ әліппен латин графикасына көшіру мәселесі бүгінде қоғамның жіті бақылауында. Біз бұл жұмыстың дайындығына осыдан 6 жылға жуық бұрын уақыт кіріскенбіз. Тиісті шаралар елбасы Қазақстан 2050 стратегиясынан жариялап тапсырма берген 2012 жылдан бастап қолға алынған. Содан бері министрлік көптеген ғылыми тәжірибелік конференциялар, семинарлар өткізді. Онда тіл саласында көптеген белді ғалымдардың қатысуымен латын әліпбиіне көшудің тарихи, әлеуметтік, тіл танымдық негіздері жан-жақты талқыланды. Халықтың пікірін білу мақсатында түрлі зерттеулер жасалды. Жұмыс барысында біз қазақ әліпбиін латын графикасына көшіруді халық толығымен қолдайтынына көз жеткіздік. Көктемде жарияланған елбасының мақаласын ел жұрт қуана қарсы алғаны осының айқын дәлелі. Уважаемые участники слушания, глава государства своей программной статье «Взгляд в будущее. Модернизация общественного сознания» дал поручение о поэтапном переходе государственного языка на латиницу. Для того, чтобы своевременно и качественно реализовать столь важную для нашего общества задачу, была создана рабочая группа по переводу казахского алфавита на латинскую графику. При формировании мы исходили из того, что работа должна вестись сугубо в научном русле, на высокопрофессиональной основе с учетом всего требуемого спектра отраслей знания. В состав группы вошли ведущие ученые страны. Во-первых, это специалисты, представляющие все ключевые направления языкознания, фонетика, фонология, культура речи, стилистика, орфография, грамматика, морфология, словообразование, лексикология, фразеология, ономастика, терминология, переводческое дело, социолингвистика и этнолингвистика. Во-вторых, помимо казахского языкознания, в группу включены специалисты в сфере кириллицы и русского языка, английского языка, европейских и тюркских языков. В-третьих, вместе с ним работали специалисты по информационным технологиям, компьютерной лингвистике, программированию и кодированию языковых символов. Таким образом, охвачена вся палитра языковых специальностей.
Вовлечены представители ведущих вузов и научно-исследовательских институтов страны. Все это позволило провести работу по подготовке единого стандарта алфавита государственного языка на латинской графике в исключительном научном ключе. Данная работа организована при четкой координации администрации президента Республики Казахстан. Кроме того, изначально была подставлена цель постоянной координации с научной общественностью для того, чтобы обеспечить максимальную степень объективности в решении стратегической для Казахстана задачи. Рабочей группой было проведено свыше 20 научно-организационных и научно-практических мероприятий по обсуждению концептуальных и методологических подходов к модернизации казахского алфавита. В этих мероприятиях только за последние два месяца было задействовано более 200 500 участников. Следует отметить, что комплексная программа охватила все регионы. Были организованы семинары, тренинги, выездные заседания рабочей группы. Для широкого вовлечения научной общественности применялись различные формы работы. Во-первых, координационное совещание рабочей группы с участием Республиканского центра развития языков имени Шаяхметова, Института языкознания имени Байтурсунулы, Казахского национального университета имени Аль-Фараби, Казахской ассоциации прикладной лингвистики, Казахстанского института стратегических исследований при президенте Республики Казахстан. Во-вторых, республиканские совещания «Тамара Терень Алипи» с участием специалистов со всех регионов Казахстана, наследие Ахмед Байтурсунула, изучение систематизации и внедрение. В-третьих, международный тюркологический семинар совместно с Международной тюркской академией с презентацией изданного сборника материалов по латинице. Также проводились обсуждения с научным сообществом на международном тюркологическом курултае. В-четвертых, были организованы совместные заседания рабочей группы Международного общества «Казах тілі», Института языкознания, Института литературы и искусства, Института истории и этнологии, Института философии, политологии и религиоведения и Института востоковедения. Члены рабочей группы многократно выступали в средствах массовой информации, проводили встречи с населением. Таким образом, была выполнена большая работа, собраны и учтены все мнения. Надеюсь, что в ходе слушания результаты этой деятельности будут внимательно изучены, получат объективную оценку и в результате мы приведем к согласованному варианту. Құрметті әріптестер! Бүгін еліміздегі осы саладағы ең білікті ғалымдар мен сарапшылар жасаған қазақ жазуының латын графикасындағы бірыңғай стандарты назарларыңызға ұсынылуда. Әліпби тіліміздің ерекшеліктері мен ел дамуының болашақ алғы шарттарын түгел ескере отырып жасалды деуге толық негіз бар. Бүгінгі талқылаудың нәтижесінде ортақ бір пайымға келіп, латин графикасындағы қазақ әліпбиін қабылдауға басты қадам жасалады деп сенімдеміз. Назарларыңызға рахмет. Рахмет, құрметті Арыстанбек Мұхамедиұлы, атқарған жұмыстарыңыз жөнінде толық ақпарат алдық деп ойлаймын. Баяндама жасау үшін сөз Ахмет Байтұрсынұлы атындағы тіл білімі институтының директоры, филология ғылымдарының докторы, профессор, қазақ тілінің латын графикасындағы әліпбиінің бірыңғай стандартын әзірлеу жөніндегі жұмыс тобының жетекшісі Ерден Задаұлы Қажыбекке беріледі. Қадірменді Нұрлан Зайроллаұлы, құрметті депутаттар, ханымдар мен мырзалар. Мемлекеттік тілді жаңа әліпбиге көшу жөніндегі Қазақстан Республикасы президенті жанындағы ұлттық комиссияның жұмыс тобының жетекшісі әрі кәсіби лингвист ретінде айтарым, тәуелсіз Қазақстан тарихын екі маңызды кезеңге бөлуге болады. Бірінші кезең 2017 жылдың 12 сәуіріне дейінгі тарих. Екінші кезең одан кейінгі уақыт. Өйткені 2017 жылдың 12 сәуірінен бастап еліміз дүние жүзіндегі ең озық, дамыған, өркениетті мемлекеттердің ұстанымы бойынша өмір сүре бастады. Енді ұлттық саясатымыздың басты мақсаты, мемлекетіміздің қоғам алдына қойған негізгі талабы рухани жаңғыру, рухани кемелдену, рухани тазару. Мұның өзі еліміздің жоғары биік деңгейге көтерілгенінің елбасы сындарлы саясатының жемісі екені даусыз.
Мұның өзі малым жанымның садағасы, жаным арымның садағасы деген ұлттық рухани құндылықтарымызға түбегейлі бет бұрыс басталғанының сәтті қисыны. Елбасы алдымен экономика, содан соң саясат деген ұстанымын тиянақтап, енді халқымызды тамырымызда бүлкілдеп жатқан ізгі қасиеттерімізді қайта тілетуіміз керек деп жаңа белестерге жетеледі. Олар, атап айтсақ, заман талабына сай, бәсеке қабілеттілік, прагматизм, ұлттық бірегейлік, білім салтанаты, эволюциялық даму және сана ашықтығы. Осылардың діңгегі, іргетасы, мазмұны әрі формасы тіл екені бесенеден белгілі. Олай болса, латын негізді қазақ жазуының реформасы рухани жаңғыруымыздың бел ортасы, шешуші факторы, терең мәнге ие бастама. Бұл тек қана тілдің реформасы емес, діл реформасы, жанымыздың жаңғыруы, маңызды стратегиялық бағдарлама. Қазақстанның болашағы қазақ тілінде деген ұлағатты пайымның ұлыстық, этностық шеңберінен шығып, ұлттық, мемлекеттік, азаматтық мәртебеге ие болуының айқын айғағы бұл. Бұл болашағымыздың тізгінін өз қолымызға алудың, президент сөзімен айтсақ, болашаққа бағдар, рухани жаңғырудың өзегі Қазақстанның 30 дамыған елдің қатарына сап түзеуінің жарқын кепілі. Ұлт көшбасшысы елбасы тапсырмасына сәйкес, бұл келелі мәселе қалың жұртшылықтың белсене қатысуымен іске асырылуда. Елдің түпкір-түпкірінен, шетелден, ауылдан да, қаладан да, халық қалаулары мен мемлекеттік қызметкерлер, ғалымдар мен зейнеткерлер, жастар мен сырттағы отандастарымыз бәрі де өз үлестерін қосуға тырысуда, бәрі де баталарын беріп, тілеуін тілеуде, хаттарын жазып, жобаларын жолдауда. Кеңесіп пішкен тон келте болмайды, дейді халқымыз. Біз ғылыми ортада, зиялы қауым өкілдері арасында көптеген басқосулар ұйымдастырдық. Ұлттық комиссияның жұмыс тобының бастамасымен 20-дан астам ғылыми ұйымдастыру және ғылыми тәжірибелік іс-шаралар өтіп, оларға 2500-ға жуық зиялы қауым өкілдері қатысып баяндамалар жасады. Ақпарат құралдарына келетін болсақ, елбасының бағдарламалық мақаласы жарияланғаннан бері қазақ әліпбиін реформалау туралы 2000-ға жуық сараптамалық мақалалар мен пайымдаулар жарық көрді. Әлеуметтік желілерде 2800-ден астам мазмұнды жазбалар шықты. Осының барлығы әрдайым біздің назарымызда. Жобалар мен нұсқалар сұрыпталып, интернет IT, түркілік, қазақ филологиялық, ағылшын европалық, Юникод, кирилл латын құрама әуесқой деп топтарға бөлінді. Қуантатыны, бүгін қазақстандықтардың басым көпшілігі осы үрдісті сана сезіммен, шын жүрегімен, жан тәнімен қолдайды. Мәселен, белгілі отандасымыз тілші профессор Қытай азаматы Мұрат Сұлтан Шәріпұлы, ресейлік отандасымыз мәскеулік танымал алтайист түрколог Эркали Азербаев, тіпті әріптесіңіз депутат Азат Перуашев, көптеген шетелдік ғалымдары Европа мен Ақыштан, Түркия мен Кореядан, өңірлерден ұсыныстар, хаттар, жобалар келіп жатыр. Ерекше атап өтуге болатын іс-шара халықаралық тамыр терең әліпби деген конференциямыз. Бұған Висконсин университеті мен Стамбул университетінің профессорлары, Орта Азия республикаларының ғалымдары қатысты. 14 облыстан, 2 ірі қала Алматы мен Астанадан тілге жауапты қызметкерлер, ғалымдар, зиялы қауым өкілдері қатысты. Жинағы жеке кітап болып шықты, демек кең таратылуда. Тіл ұлттық кодтың бастысы, рухани жаңғырудың арнасы, халықтың жан дүниесі, мемлекеттің бет бейнесі. Елбасы айтқандай жарқын болашағымыз осы мемлекеттік тілде. Олай болса, тілімізді бүгінгі тұсауланған күйінен арылту, заман талабына икемдеу, ана тіліміздің алдындағы азаматтық та, перзенттік те борышымыз. Негізгі мақсат тілдік қажеттілікке тікелей байланысты. Дүние жүзінде әр тілде әр құрамы төл дыбыстар санынан әлдеқайда аз. Бізде олар көп болды.
Дүние жүзінде әр тілде төл дыбыстары көрініс табады. Біздің тілімізде бөгде тілдік таңба дыбыстары аз емес. Дүние жүзінде сауатты, емле қатесіз жазу үйреншікті дәстүрге айналған. Бізде ғана ережені бұзып жазуға етіміз үйреніп қалғандай. Тілдік реформамыздың негізгі мақсаты төл қазақы Ахмет Байтұрсынұлы және оның ғылыми мектеп іргесін қалаған ілімге оралу болып табылады. Осы бағытта жұмыс тобы өткізген республикалық Ахмет Байтұрсынұлы мұрасын зерттеуге арналған конференцияны атап өткен жөн. Мен бұл жерде латынға бізден бұрын көшкен түркітектес мемлекеттер мен Европадағы елдерінің тәжірибесі мұқият сарапталғанына назарларыңызды аударғым келеді. Кемшіліктері анықталып, артықшылықтары тізілді. Кейбір тілдерде маңызды дыбыстар ескерілмей түсіп қалды. Кейбір тілдерде ғылыми әдістеме жасалмай реформалары тоқырап қалды, ұзаққа созылды. Ал кейбір үйлерінде науқамшылық басым болды. Бізде мұның бәрі жан-жақты ескерілуде. Енді жоспарымыз бойынша кешенді түсіндіру мен насихаттау жұмыстары, тренинг пен семинарлар республиканың барлық өңірлерінде жалғаспақ. Ең бастысы, маңызы орасан зор бұл келелі іс, жүйелі, кешенді, кезең-кезеңмен, жоспарлы түрде, науқаншылыққа бой алдырмай, белгіленген тәртіппен іске асырылады. Бірінші көшпелі отырысымыз Алматы облысы Талдықорған қаласында табысты өтті. Материалдары жеке кітап болып басылды. Бүгін еліміздегі тіл саласындағы ең белді ғалымдардың 5 ай бойғы қажырлы еңбегінің нәтижесінде жасалған үлкен ұжымдық еңбекті сіздердің назарларыңызға ұсынғалы отырмыз. Әрине, жұмыс барысында жоғарыда айтып кеткендей сан түрлі жүзден астам ұсыныстар келіп түсті. Біз барлық нұсқалардың артықшылықтары мен кемшіліктерін саралай отырып, тамыз айында 2 нұсқаға тоқтап, 42 айында 1 пайымға келдік. Бүгін назарларыңызға ұсынғалы отырған қазақ тілі әліпбиінің латын графикасына негізделген бірыңғай стандарты жұмыс тобының барлық мүшелері мен сарапшылардың және Ахмет Байтұрсынұлы атындағы тіл білімі институтының ортақ нұсқасы. Осы стандартты тиімді нұсқа ретінде барлығымыз бірауыздан қолдадық. Сондықтан латын әрпіндегі қазақ әліпбиінің бұл жобасын осы салада айтары бар барша қазақстандық ғалымдардың ортақ ұсынысы деп қабылдауыңызды сұраймыз. Тағы бір маңызды мәселе. Қазақстан бұл тарихи шешімге өз еркімен бірінші рет, алғаш рет қадам басты. Мұны Қазақстан Республикасының президенті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев өзінің бағдарламалық мақаласында ашық көрсетті. Басында бізде көне түркі руналар болды. Одан кейін араб және кирилл жазуының өз еркімізбен біз таңдаған жоқпыз. 20-шы жылдар латынға көшуді бастаған да кеңес үкіметі. КСРО-да жазуы қалыптасқан ұзын саны 72 тілдің басым көпшілігі, дәлірек айтсақ 66-сына латын әліпби жасалынып, ресми түрде 50 тіл жаңа латын жазуына көшірілді. Бұл тұрғыдан келгенде елбасы сөзінен артық айту мүмкін емес. Қазақ тілінің әліпбиін өзгерту тарихы негізінен нақты саяси себептермен айқындалып келді. Дөп басып дәл айтылған сөз. Қазақстан таңдау жасауға асықпады. Соңғы ширек ғасыр ішінде елбасы бір емес бірнеше рет арнайы тапсырма берді. Баса айту керек, елбасы шешімі Қазақстан халқының ортақ таңдауы. Бұл ұлттық рухани жаңғыру мен ел дамуының орасан зор, ең маңызды, басты алғы шарты болып табылатын Қазақстан Республикасының мемлекеттік тілінің қажеттілігі мен даму жолында ерікті түрде қабылданған пайым тәуелсіз таңдау. Дамыған өркениет елдердің қатарына ену үшін мемлекеттік тіл, елбасымыз айтқандай, қоғамдық өмірдің және мемлекеттік барлық саласында толыққанды қолданыста болу керек. Олай болса, баяндамамды президент сөзімен аяқтауға рұқсат етіңіздер. Латынға көшу қисынсыз мәселе емес, заман талабы. Осы кесімді тұжырым біздің реформамыздың квинтэссенциясы.
Назарларыңызға рахмет. Рахмет, Ерден Задалы, өзіңізге де, мына жұмыс тобына да атқарған қыруар жұмыстар үшін біздің алғысымыз. Баяндама жасау үшін сөз Шайсултан Шаяхметов атындағы Тілдерді дамытудың республикалық үйлестіру әдістемелік орталығының директоры, филология ғылымдарының докторы Ербол Ерденбекұлы Тілешевке беріледі. Құрметті тыңдауға қатысушылар, бұл жұмыс тобына белсенді қатысқан азаматтардың бірі жаңа әліпбидің жобасын ұсынады. Құрметті төраға, құрметті депутаттар, парламенттік тыңдауға қатысушылар, қай халықтың болса да рухани мұрасының қатқа түсуінің, яғни сол халықтың жазба мәдениетінің өз тарихы бар. Қазақ халқында өз тарихында осындай жазбалық мәдениеттің әр алуан сатыларынан өтті. Қазіргі кезде бізге әліпби мәселесін күн тәртібіне қоюда, оны елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласында көтергені бәріңізге белгілі. Қазақ әліпбиінің латын графикасынан нұсқасын дайындау бойынша әртүрлі сала мамандарынан, мекемелерден көптеген ұсыныстар болды. Мемлекеттік тілдің бірыңғай стандарт әліпби нұсқасын таңдауда ең алдымен ғылыми принциптер негізге алынды. Соның нәтижесінде қазақ тілінің дыбыстық жүйесіне жалпы әліпби түзудің теориясы мен практикасына құрылған нұсқа ретінде осы әліпби сіздерге ұсынылып отыр. Бұл нұсқаның ерекшеліктері баяндамада көрініс табатын болады. Жаңа нұсқа қабылдау әлбетте бір таңбаларды екінші таңбалармен ғана ауыстыру емес, ол бұрынғы әліпбилерде жіберілген емле қатысы жаңсақ жазуды дұрыстау, реттеу. Осы реттен келгенде әліпби жасау және оны енгізумен бірге жаңа жазу ережелерде қабылдануы тиіс деп ойлаймыз. Сіздерге таныстыратын нұсқада латынның төл таңбалары ғана алынды. Оның лингвистикалық та қоғамдық та маңызы ерекше. Себебі латын әріптеріне әртүрлі диакритикалар, яғни ноқаттар қою. Біріншіден, мұндай нұсқаны латын әліпби емес, әртүрлі қоспа таңбалардың әліпбиі етеді. Екіншіден, ең басты диакритикалар төл дыбыстарымызды сақтауға толық мүмкіндік пен кепілдік те бермейді. Себебі мобильді телефондар, смартфондар, планшеттер, ноутбуктар, компьютерлер түкпір-түкпірден келгендіктен олардың перде тақтасында 26 ғана латын таңбасы орналастырылады. Пайдаланушылар осы бар таңбаларды ғана қолданады. Қазір солай жасалып та жатыр. Егер біз латын графикасындағы жаңа әліпбиге диакритикалық таңбаларды енгізетін болсақ, онда көпшілік көп қолданбағандықтан қазақтың төл дыбыстарын жоғалтып алуымыздың қаупі туады. Қазірдің өзінде әні амен алмастыру, қыны кімен алмастыру, сол сияқты ға, аң, ө, о, ө, дыбыстарын жазбау әсіресе жастардың арасында жиі байқалады. Үшіншіден, әліпбиімізді латын графикасына негіздеуіміздің үлкен себебі халықаралық кеңістікке ену, әлемдік технологияны игеру, ол жөнінде елбасы үнемі айтып келеді. Ендіше, егер әлемнің жетекшілері қолданатын классикалық латын әліпбиінің дыбыстарына әртүрлі ноқаттар қоятын болсақ, онда біз жоғарыда айтқан мақсатқа да міндетке де жете алмауымыз әбден мүмкін. Төртіншіден, диграфтарды қолдану арқылы біз сол дыбыстың төл табиғатын сақтаймыз. Ал кейбір әріптестер ұсынып жүрген диакритикалар арқылы ажырату ол дыбыстың табиғатын емес, өзара ұқсас әріптің тек шартты таңбалық суретін ғана беретін болады. Бесіншіден, бір дыбысты екі таңбамен беретін диграфтар латынның төл таңбалары болса, ал ноқаттар арқылы берілетін диакритикалар кейдім пайда болған жасанды таңбалар. Осы жобаны жүзеге асыру барысында ең алдымен қазақ тілінің дыбыстық жүйесі ескерілді. Соның нәтижесінде 25 таңбадан тұратын әліпби ұсынылды. Ол әліпби көз алдарыңызда. Латын графикасына негізделген жаңа қазақ әліпбиін жасауда бір әріп бір дыбыс, бір әріп екі дыбыс және бір дыбыс диграф жүйесі принципі қолданылды. Латын графикасына негізделген 25 таңбалы әліпбиге қосымша қазақ тілінің дыбыстық жүйесін толығымен қамту үшін 8 дыбысты таңбалайтын 8 диграфта ұсындық. Қазақтың үштің үшке дауысты ә, ө, ө фонемалары диграфтармен таңбаланады. Е дыбысы осы жуан дыбыстармен байланыстырылып, ә, ө, ө дыбыстарын беретін болады. Ә дыбысы ае диграфымен берілді. Себебі а дауысты дыбысының жіңішке сыңары ә болуына байланысты аға жіңішке е дыбысын қосып ае диграфын ұсынамыз. Ә дыбысын осылайша диграфпен беру көптеген тілдерде және халықаралық фонетикалық әліпбиде де бар. Бұл жөнінде өз еңбегінде Ахмет Байтұрсынұлы айтқан болатын.
Сонтан е дауысты дыбыстарды диграф арқылы берудің принципі ретінде алдық. Яғни дауысты дыбыстарды біз тек қана е диграфмен береміз. Бұл көздағыдыға да қолдыға да ыңғайлы болады. Егер дауысты дыбыс а, ө, өберлетін болса, оның қасына әтір келеді. Бұл оны жалпы былай кешенді қабылдауға ыңғайлы болады. Ө дыбысы ой е диграфмен беріледі. Ол да жоғарыдағы принциппен жасалды. Ө дыбысы о е диграфмен беріледі. Үдібісіне е әрпін қосамыз. Бұл диграфтың жасалуда сол аталған принцип негізінде. Мұндағы айрықша тұрған дыбыс ың дыбысы. Қазақ тіліне тән дыбыс, басқа тілдерде де бар. Біз оны ng диграфпен бердік. Осындай диграфпен беру ағылшын тілінде де басқа бірнеше дыбыстарда кездеседі. Бұл қабылдауға да оңай болатынын біз ескерген болатынбыз. Г дыбысы gh диграфпен беріледі. Г дыбысының жіңішке сыңар г екені белгілі. Оның сыңарына H таңбасын қосып, GH диграфын бердік. Әліпбидің осы нұсқасында дауысты дыбыстар E дыбысының қосынысы арқылы берілсе, дауысты дыбыстар H дыбысының біріктіруі арқылы беріледі. Бұл да диграф беруден жүйелік сақтайды деп ойлаймыз. Ч дыбысы GH диграфымен беріледі. Ч түркі тілдеріндегі байырғы дыбыстарымыздың бірі. Сөздік қорымызда Ч дыбысы қолданатын кірме сөздерде көптеп кездеседі. Ш дыбысы SH диграфы бұл енді халықаралық әліпбилерде әбден танылған белгілі. Деп ойлайым, әбден қабылданған. Ж дыбысы ZH диграф арқылы берілді. Енді қазір кезде Ж дыбысын жазуда латын таңбаларымен бұл қазір қоғамдық санаға бірте-бірте еріп келе жатқан таңбалау реті. Жаңа әліпбиде диграфтар беру жазудың көлемін арттырып жібереді. Бұл тиімсіз дейтін пікірлерде баршылық. Осы диграфтардың қолданылу жиілігіне келсек, олардың сондай үлкен мәселе емес екенін байқаған болар едік. Мысалы, олардың әр стильдегі мәтіндерінде қолданылып алсақ, онда ә 0.188%, ө 0.189%, ө 0.169%, ң 1.55%, ғ 1.154%, ч 0.103%, ш 1.125%, ж 1.181% ғана екен. Яғни мұнда айтпағымыз, олардың жалпы қолданылуының орташа мөлшері егер 100 таңбадан тұратын мәтінде 1.108% ғана. Егер 1000 таңбадан тұратын сөз алатын болсақ, ондай 1000 таңбада 11 таңба ол осы диграфтар арқылы беріледі. Ол енді мәтіннің өте аз көлемін құрайды. Әліпбидің осы нұсқасына байланысты туындайтын және бір мәселе бар. Ол біздің ойымызша С, Ф, В сияқты қазақ тілінің дыбыстық жүйесінде жоқ дыбыстар жөнінде. Бұны көптеген кейбір мамандар жаңа әліпби құру барысында осы дыбыстарды біз әліппбиімізден алып тастайық деген мәселе де көтерілді. Ол айтылып та жүр. Осыған байланысты біз өз осы жұмыс тобының пікірін айтқымыз келеді. Осындай тура осындай мәселе 1920 жылдары Қазақстанда әліпби тақырыбы көтерілгенде айтылған болатын. Жат дыбыстарды кіргіземіз ба, кіргізбейміз деген мәселе қойылған болатын. Ахмет Байтұрсын әліппбиге байланысты еңбектерін мұқият оқысақ, біз алаш сиялыларының кейбір кірме дыбыстардың қазақ әліпбиінен орын алуын жақтағанында көреміз. Мысалы, білімпаздар съезінде Ахмет Байтұрсынұлы қазақ тілінде сақталуға аз да болса ақысы бар ха. Өйткені ха дыбысымен айтылатын қазақтың өз тілінде аз да болса сөздер бар дейді. Яғни ахаң бастаған зиялылар егер сөздік қорымызда олардың орныққан белгілі бір сөздік қоры болатын болса, ондай дыбысты сақтау қажет деп санайды. Біз де осы принциптен шығып отырмыз. Осындай ғылым бір принциптен шығып, біз әліпби нұсқасында ондай дыбыстарға да орын бердік. Ал қазіргі ғылым мен технологияның дәуірінде біз осы дыбыстар кездесетін мыңдаған сөзді алып тастай алмаймыз. Немесе оларды өз әріптерімізге ауыстырсақ, оны қолданатын миллиондаған халықтың қарсылығы мен түсініспеушілігіне кезігуіміз әбден мүмкін. Енді осы дыбыстардың қолданылуына келейік. Орфографиялық сөздіктерде в дыбысынан қолданатын сөздер 725, ф дыбысын қолданатын сөздер 1098, с дыбысын кездесетін сөздер 520, жалпы саны 2500-ға жуық. Енді 30 томдық сөздік келетін болса салалық сөздік біздің сөздік қорымызды мейлінше танытатын, онда 10 мыңнан астам осындай сөздер кездеседі. Бұл сөздік қордың үлкен бөлігін құрайды деген сөз. Осы жаңа әліпби нұсқасы негізінде Шайсұлтан Шаяхметов атындағы республикалық орталық қызметкерлері және сырттан шақырылған тұрғындар арасында бірнеше рет апробация жүргізілді. Оған қатысушылардың көпшілігі осы нұсқаға қолдау білдірді. Латын әліпбиіне еліміздің көптеген азаматтардың әсіресе жастардың көздері үйренген,
яғни белгілі бір деңгейде көбіміздің көз дағдымыз қалыптасқан. Ал жазу дағдысының қалыптасу уақыттың еншісінде. Мемлекеттік тілдің бірыңғай стандарт әліпбиінің енгізілуі кезең-кезеңімен жүзеге асырылады. Демек, Қазақстан азаматтарының жаңа әліпбиді игеріп кететініне сенім мол. Назар қойып тыңдағандарыңызға көп рахмет. Рахмет, Ербол Ерденбекұлы. Құрметті тыңдауға қатысушылар, енді жарыс сөзге көшеміз. Жұмыс регламенті бойынша 5 минуттан асырмауларыңызды сұраймыз. Сөз Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаты Сауытбек Абдрахманұлы Абдрахмановқа беріледі. Құрметті төраға, құрметті парламент тыңдауға қатысушылар, біз бүгін еліміз үшін, тіліміз үшін, діліміз үшін, рухымыз үшін аса маңызды, тарихи мәні бар тағдыр шешті мәселені талқылағалы отырмыз. Бұл мәселені біз неге тағдыр шешті деп айтамыз? Өйткені біз жазуымызды жаңғыртуға кіріскелі отырмыз. Жазуды жаңғырту, тілді жаңғырту, тілді жаңғырту, елді жаңғырту. Елдің басты белгісінің біреуі тіл. Біз жазуымызды латын әліпбиіне ауыстыру мәселесін егемендіктің елең алаң шағында бастап ойластырғанбыз. Бірақ біз өзге ағайындар сияқты бұл іске дереу кірісіп кеткен жоқпыз. Ойландық, толғандық, еледік, екшедік, бәрін таразыға салдық. Сөйтіп барып қана тәуелсіздік тарихының екінші ширегінің басында осынау аса жауапты, аса маңызды іске бел шешіп отырған жағдайымыз бар. Біз бүгінгі парламенттік таңдауды мәселенің өзін талқылауға емес, негізінен ойластырылған, көп ойластырылған мәселенің нақты шешімін қарастыру мәселесіне арнап отырмыз деп сұраймыз. Өйткені бұған дейін негізгі жұмысты ұлттық комиссия атқарып шықты. Бұл мәселе тағы да айтамыз, негізінен талқылау кезеңінен өтіп болған басын ашып айту шарт. Егемендіктің елең алаңында басталған пікірталастарды, түрлі жиын жиналыстарды айтпағаның өзінде қазақ тілін латын әліпбиіне көшіру, кезең-кезеңімен көшіру қажеттігі туралы айтылған Қазақстан 2050 стратегиясының қабылданғаны өзіне бақандай 5 жыл өтті. Рухани жаңғыру мәселелеріне арналған ұлттық комиссия құрылғалы да бірнеше айдың жүзі болды. Көп жұмыс атқарылды. Ғылыми ортада да, баспасөзде де, экран мен эфирде де сан түрлі қым-қиғаш ойлар ортаға салынды. Жаңа осы жерде тек мақалалардың өзінің саны 2000-нан асқан айтылды. Бұл әрине кеңінен талқылау болғанын көрсетеді. Бұлай қазақша айтқанда айтылатын сөз армансыз айтылатындай болды. Әрине асықпау керек дейміз. Бірақ асықпаған жақсы, кешікпеген одан да жақсы. Тағы да айтамыз, бұл мәселенің қазақ жазуын латын жазуына көшіру қажет пе, қажет емес пе деген мәселенің басы ашық. Неге олай деп сенімен айтамыз? Адам қателесуі мүмкін, қоғам қателесуі мүмкін, тіпті заманда қателесуі мүмкін, бірақ уақыт қателеспейді. Уақыттан өткен данышпан болмайды. Уақыт бұл мәселеде өзінің сөзін айтып үлгерді. Латын жазуы уақыттың сан ғасырлық сынағынан өтіп болды. Бүгінгі таңда әлемдегі халықтың 80% осы латын жазуын игеріп, танып, біліп отыр. Бүгінгі таңда әлемдегі ақпараттың 70% осы таңбамен таңбаланып отыр. Меніңше, осыдан артық аргументті келтіру қиын. Былайша айтқанда, латынға көшу прагматизм талабы. Енді бар мәселе, бар түйін осы мәселені біз қалай шешеміз, қалай жүзеге асырамыз дегенге ғана тіреліп тұр. Күні кеше президент ел өміріне қатысты маңызды мәселелердің барлығын халықпен ақылдасып отырып шешу керекендігін еске салды. Осы өте қағидатты мәселе. Сондықтан да үкімет, әкімдіктер бірлесе жүйелі жұмыс жүргізе отырып, латын жазуына негізделген қазақ әліпбиінің стандарты жөнінде ұлттық комиссия бекіткен жобаны
ғылыми ортада, зиялы қауымда, жалпы жұртшылықта талқылап, бүкіл халықтың түпкілікті қолдауына қол жеткізу өте маңызды. Алфавитін асығыс астырған елдер аз емес. Олардың кейбірінде, осы ширек ғасырдың ішінде алфавитке бір рет емес, екі рет емес, үш рет өзгеріс үлгергені көп жайды аңғартады. Біз бұл қателікті қайталамауға тиіспіз. Сондықтан да бірыңғай стандартты ұсынардың алдында тағы да қайта-қайта қарау, әбден иін қандыру міндетті. Бұл жеті рет өлшейтін жер емес, бұл 77 рет өлшейтін жер. Сондықтан да біз қазір асатпай жатып қолдық дей қоймаймыз, бірақ қазақ жазуын латын жазуына көшіру уақыттың талабы қағидатты мәселе екендігін басын ашып айтамыз. Латын жазуына ауысу тек қазақ тіліне қатысты. Таза лингвистикалық мәселе екендігі ап-айқын айтылғаны өте құптарлық. Соңғы 80 жылғы тарихымызда қазіргі қолданыстағы алфавит халқымыздың білім деңгейін, ғылыми қарымын, әдеби әлеуетін арттыруға мол мүмкіндік жасады. Бұл әліпбидің өтпелі кезеңде латиницамен қатар қолданылатын орыс тіліндегі жазудың, оқудың кириллицамен жүре беретінін біз ескереміз. Оған қоса бұл алфавит біздің қолымызды білім мен мәдениеттің, ғылымның қазіргі дейін жасалған және бұдан кейін де жасалатын орыстан қазынасына емін еркін қолымыз жеткізе береді. Біз бұл алфавиттің көп ұлтты, көп этносты отанымыздағы бірлікке де септесетіндігін ескермей тұра алмаймыз. Әрі бұл алфавит белгілі бір дәрежеде ұлтаралық қарым-қатынастың қолжетімді құралы күйінде де өзінің рөлін атқара береді. Біз өзіміз игеріп үлгерген, бойымызға сіңіріп үлгерген бұл байлықтан бас тартпаймыз. Жалпы адамзаттың арғы бергі тарихында білгеннен зиян көрген адам да жоқ, халық та жоқ, болмайды да. Біздің алдымызда әлі біраз жылдарға созылатын, жүйелі түрде табандап жүргізуді талап ететін қиын жұмыс тұр. Бұл жұмысты оңайға түсетіп ешкімді айта алмайтын анық. Әсіресе аға буынға жаңа әліпбидің қызығымен қатар шыжығында көре тұруға тура келеді. Бірақ жастарымыздың, балаларымыздың бұл істің тек қызығын көретіні күмәнсіз. Жаңа ғана мәжіліс төрағасы елбасымыздың балаларымыздың болашағы үшін біз осындай шешім қабылдауға тиіспіз деген сөзін өте орынды келтірді. Осы мәселе біздің балаларымыз үшін, балаларымыздың балалары үшін, балаларымыздың балаларының балаларының балалары үшін біздің ұрпаққа қалдыратын мәңгілік мұрамыз үшін жасалып отыр. Сөзіміздің түйіні мынау. Жазуымызды жаңартып, тілімізді түлеткіміз келсе, сол арқылы санамызды сілкіндіріп, елдігімізді ерекшелігіміз келсе, бұл іске тәуекеліміз тұруға тиіс. Өнер алды қызыл тіл деп санайтын, туған тілін мына дүниедегі ең асыл, ең ардақты адамның атымен ана тіл деп айтайтын айналайын қазағымның бұл елдік сынынан абыроймен өтетініне ешқандай күмән жоқ. Дәл солай болады. Алфавитті ауыстыру іргелі іс, шын мәнінде тарихи шешім. Ойдағыдай атқарылған жағдайда бұл ісіміздің игілігін, бұл тарихи шешімнің жемісін халқымыз ғасырлар бойы көре беретін болады. Келешектегі ұрпақтарымыз ұлтты әлемдік өркениеттің сара жолына салып берген елге де, туған халқына үшінші мыңжылдықтың басындағы аласапыран заманда осындай мүмкіндікті алып берген ерге де алғысын айтатын болады. Рахмет. Көп рахмет сізге, Сауытбек Абдрахманұлы. Сөз Қазақстан Республикасы парламент сенатының депутаты Дархан Аманұлы Калетаевқа беріледі. Құрметті әріптестер, парламент тыңдауына қатысушылар, бүгінгі талқыланып отырған мәселе мемлекеттік тілдің латын графикасындағы бірыңғай стандарттарды енгізу. Қазақстанның рухани мәдени өмірінде ең маңызды жаңа тарихи шешімдердің бірі деп ойлаймын. Елбасымыз айтқандай, бұл шешім аяқ астынан қабылданған жоқ. Біз бұл қадамға тәуелсіздік алғашқы жылдарынан бастап дайындалдық. Осы жылдар ішінде аталған мәселе әбден зерттелді, пысықталды. Жалпы кез келген мемлекет халықтың бастамасын
табысты іске асыру үшін саяси, экономикалық, әлеуметтік негіздеме және қоғам тарапынан сұраныс болу тиіс. Дәл қазіргі уақытта мемлекеттік тілді реформалауға негіздеме де сұраныста бар. Қазақстан үшінші жаңғыру аясында еліміздің жаһандық интеграциялануға аса мүдделі болып отыр. Саяси экономикалық реформалар қолға алынды. Рухани жаңғыру бағдарламасы осы саяси экономикалық реформалардың заңды жалғасына айналды. Олай болса, латын әлпейіне көшу бастамасы да қоғамның ішкі қажеттілігінен, уақыттың сұранысынан, заманның талабынан туындап отыр. Мемлекет басшысы 2025 жылға дейін Қазақстан тілін латын әлпейіне толықтай көшіру міндетін алдымызға қойды. Біз бүгін сол мақсатта бастауында тұрмыз. Біз ұлтымыз үшін, болашақ үшін аса өзекті әрі қажетті жоба екендігін дау туғызбай, сондықтан біз латын әлпейі қажет пе деген сұраққа емес, латын әлпейін қалай тиімді түрде енгіземіз деген сұраққа жауап іздеуіміз керек. Бүкіл әлемдік тілдік тәжірибе осы біздің таңдауымыз дұрыс екендігін дәлелдеп отыр. Латын әлпейі жаһандық коммуникация мен ақпарат қайнар көзіне айналды. Бауырлас Түркия, Әзербайжан, Өзбекстан, Түркменстан елдерін айтпаған өзінде төл әлпейлері бар. Жапония, Қытай сияқты алпауыт мемлекеттер латын графикасындағы әлпейдің қосымша нұсқаларын енгізіп отыр. Оның өзі көп нәрсені айтады. Латын әлпейін қолдану енгізу Қазақстан үшін және оның халықаралық деңгейінде байланыстар үшін де аса маңызды. Біз осы арқылы әлемдік қауымдастықтың қарым-қатынасымызды одан әрі нығайта түсеміз. 21-ші ғасырға өркениет, руханият, ғылым мен білім, жаңалықтар бәрі де латын арқылы дүниеге таратылып жатыр. Біздің қоғам, әсіресе жастар осы үрдісті түс қалмауы тиіс. Құрметті әріптестер, елбасы бастамасы қазақ халқының мемлекеттігінің 550 жылдық тарихындағы ең ірі де көшенді рухани реформалардың бірі. Осы тұрғыда тілдік реформаны жүзеге асыратын атқарушы билік құзырлы органдарының мойнында да үлкен тарихи жауапкершілік тұр. Біз бірыңғай стандартты халықтың қолдауына енгізудің бәрінше тиімді әрі жеңіл жолдарын қарастыруымыз керек. Бүгін мемлекеттік тілдің латын графикасына бірыңғай стандарттар ұсынылып отыр. Алдымызда сөйлеген сарапшылар бұл жаңа әлпейдің әбден зерттеп, сараптап, үздік нұсқасының екенін айтып өтті. Бұл стандарт қазіргі замандағы технологиялық мүмкіндіктер арқасында жаңа әлпейге көшу процестерін бәрінше тездетіреді деген сенімдемін. Қазақстан қоғамы президенттік бастамасын қуана қарсы алды. Жалпай қолдап жатыр. Бізде бұл бастаманы бір ауыздан қолдауымызға тиіс. Рахмет тыңдағандарыңызға. Рахмет, Дархан Аманұлы. Слово для выступления предоставляется заместителю директора Института евразийской интеграции Селиверстову Сергею Васильевичу. Уважаемые депутаты, коллеги, обсуждаем мы сегодня новый алфавит, результат большой работы. Это реальное свидетельство, что модернизация сознания, о которой так много говорят, действительно обращена не назад, а вперед, на перспективу. Обновление алфавита государственного языка – суверенное дело государства. Очевидно, это обновление не ущемляет другие применяемые языки, которые остаются на прежней графике. Как историк, я могу констатировать, что в мировой истории есть немало примеров модернизации алфавита. Модернизировались европейские алфавиты. В эпоху Возрождения средневековый готический алфавит, который посчитали варварским, был модернизирован по античным образцам. Так в Европе, в Италии в 15 веке возникла классическая латиница, как ее тогда называли, антиква.
Этот алфавит совершенствовался в разных странах, в том числе в Англии. Именно там для газеты «Таймс» в 20 веке был создан шрифт, которым мы сегодня преимущественно пользуемся в компьютерах. «Таймс Нью Роман», то есть новый римский, новый латинский. Кстати, модернизировался и славянский алфавит. В 18 веке Петр I, проводя европеизацию России, ввел новый гражданский шрифт, в котором старая кириллица была модернизирована по образцам все той же европейской латиницы. Наконец, в 20 веке, в 20-30-е годы, когда из 72 языков СССР 50 были переведены на латиницу, разрабатывался, как известно, проект перевода на латиницу русского языка. Сторонником такого перевода был нарком, первый нарком просвещения РСФСР Анатолий Васильевич Луначарский. Всем известен и опыт Турецкой республики, которая волей Мустафы Кемаля Паши успешно перешла с арабицы на латиницу в 1928 году. Тогда же фактически синхронно были переведены на латиницу и тюркские языки СССР. Таким образом, модернизация алфавитов – это нормальная историческая практика. О последствиях можно было бы беспокоиться в одном случае, если бы в качестве алфавита предлагался сложный, не столь распространенный, например, иероглифический алфавит. Но ситуация иная. Предлагается самый распространенный, используемый так или иначе в той или иной форме во всем мире. В современном информационном технологическом пространстве, и это очевидно, латиница – глобальный и прагматичный инструмент. Инструмент, который никого друг от друга не отдаляет. Наоборот, это инструмент коммуникации, и при том хорошо известный казахстанцам. Важно и то, что латиница позволяет не потерять, а оптимально адаптировать международную научно-техническую лексику в национальный словарь. Что же касается того, как повлияет латиница на изучаемость казахского языка, то, думаю, интерес к языку возрастет. Дело в том, что внешняя похожесть казахского и русского алфавитов не всегда способствовала изучению. Теперь же, когда алфавит будет более отличаться, изучение и обучение казахского языка, возможно, станет более целенаправленным, более четким и осмысленным. Например, многими сегодня изучается турецкий язык. И то, что он на латинице, это способствует, а не препятствует изучению. Так, полагаю, будет и в нашей стране, в Казахстане. И эту большую работу, инициированную государством, казахстанской интеллигенцией, следует поддержать. Благодарю за внимание. Благодарю вас, Сергей Васильевич. Вы очень интересные факты привели. Келесі сөз Атила Групп компаниясының өкілі Куаныш Белялға берледі. Техникалық жүзінде әліпбиді ауыстыру қалай болатыны жөнінде таныстырады. Құрметті төраға, құрметті депутаттар, парламенттің дауына қатысып отырған мырзалар мен ханымдар, менің алдында баяндама жасаған мамандар жаңа латын әліпбиінің мәні мен мазмұнына тоқталды. Ал мен сөз еткелі отырған тақырып, мемлекеттік тілдің бірыңғай стандартты әліпбиін халыққа қалай жеткізу, жазу әдісін қалай оңайластыру, осыған дейінгі сан мыңдаған рухани қазынамыз бен кітаптарымызды жаңа әліпбиге қалай көшіру, латын әліпбиін тек қазақстандықтар ғана үшін емес,
әлемдегі бар қазақтың ортақ әліпбиіне айналдыру мәселесі. Бірінші айтарым, елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев айтқандай, Қазақстан әлемдегі бар қазақтың отаны болса, мемлекеттік тілдің бірыңғай стандартты әліпбиі де әлемдегі бар қазақтың ортақ әліпбиі болады. Екіншіден, жаңа әліпбидің ең үлкен артықшылығы мемлекеттік тіліміз ендігі кезекте ғылым мен білімге, компьютер мен интернетке тіпті де оңтайлана түседі. Осы айтылған сөздерімізге алдағы уақытта қолданысқа енетін конвертер жүйесі кепілдік бермек. Енді осы конвертердің артықшылықтарына тоқтала кетейін. Біздің мамандарымыз 10 жылдан бері зерттеп келе жатқан қазақ әліпбилерінің конвертер жүйесі осы күнге дейін әлем қазақтары пайдаланып келе жатқан кирилл, латын, төте жазуларды бір-біріне қателіксіз аударылатын бірегей жүйе. Бұл жүйе осыған дейін Егемен Қазақстан, Қазақпарат сияқты еліміздің басты ақпарат құралдары мен шетелдегі қазақтардың өте тиімді құралына айналды. Еліміздегі, жалпы ТМД елдеріндегі, сондай-ақ Еуропадағы, Қытайдағы қазақтар осы конвертер арқылы ортақ пікір алысып, хат-хабар алмасу мүмкіндігіне ие болды. Екінші, көп жылдардан бері тәжірибеден өткен осы конвертер жүйесі ендігі кезекте мемлекеттік тілдің бірыңғай стандартты әліпбиін халық арасында өте ыңғайлы, қолжетімді тұрғыда насихаттап, тез қолданысқа енуіне айрықша қызмет етпек. Ұялы телефон пайдаланатын кез келген қазақстандық немесе интернетке қолжетімді 12 миллион азаматымыз, сондай-ақ мемлекеттік органдар мен баспа орындары осы жүйе арқылы жаңа латын әліпбиін ешқандай қиындықсыз қабылдауға мүмкіндік бар. Мысалы, сіз кирилл әліпбиімен оқыған болсаңыз, осы конвертер жүйесін компьютеріңізге немесе ұялы телефоныңызға орнату арқылы кез келген уақытта, кез келген мәтінді жаңа әліпби нұсқасына аудара аласыз. Тіпті Абай жолы романын 3 секунд таралықта жаңа әліпбиге аударуға болады. Үшінші, төте жазуды пайдаланатын Қытай қазақтары да, латын әліпбиін қолданатын Еуропа қазақтары да осы конвертер арқылы жаңа әліпби нұсқасымен танысып, өзіне қажетті ақпаратты еш қиындықсыз ала алады. Яғни қазақ елінде болып жатқан жаңалықтарды, елбасы саясатын өз әліпбиінде оқуға мүмкіндігі бар. Нақтылап айтқанда, бұл конвертер басқа әліпби нұсқасын латынға ғана аударып қоймайды. Керісінше, жаңа әліпбиде жазылған кез келген мәтінді басқа әліпбиге де аудара алады. Бұл жаңа әліпбидің әлем қазақтарына ортақ әліпби болатынының нәтижесі. Төртінші, жаңа әліпбидің бір ерекшелігі әлемнің кез келген жерінде, кез келген ұялы телефонмен қазақ тілінде жазуға мүмкіндік бар. Яғни жаңа латын әліпбиіндегі 25 таңба халықаралық Unicode жүйесінде бар. Бұл өз кезегінде қолданысқа енетін конвертердің қызмет мүмкіндігін арттырады. Яғни қазақ тілінде ақпарат алғысы келген адамға ешқандай қиындық тудырмайды. Төртінші, конвертер жүйесі жылдар бойы дамытылып, тіліміздегі 100 мыңдаған сөзді қатесіз жазуға автоматты редактор қызметі қосылады. Алтыншы, алдағы уақытта осы конвертер арқылы кез келген қазақ сөзінің жазылуына орай оқылуын, немесе ауызша айтылған сөздің дұрыс жазылуын көрсетіп беріледі. Бұл ұзақ уақыт алатын процесс, дегенмен нәтиже болатыны сөзсіз. Жетінші, ескере кететін ең бір маңызды жайт, мемлекеттік тілдің бірыңғай стандартты әліпбиі халыққа таныстырылған соң, конвертер жүйесі мемлекет белгілеген бір ғана стандартпен нұсқамен жасалуы тиіс. Әйтпегенде ертеңгі күні әртүрлі әуесқой немесе мүдделі топ жаңа әліпбидің мән маңызы мен қадір қасиетіне нұқсан келтіруі мүмкін. Қорыта айтқанда, мемлекеттік тілдің бірыңғай стандартты әліпбиін енгізу ғылым техника дамыған бүгінгі күнде еш қиындық тудырмайды. Бұған біздің мамандарымыз жасаған конвертер толықтай жауап бере алады. Яғни жаңа латын әліпбиін қысқа уақыттың ішінде бүкіл халықтың, оның ішінде жастардың қабылдауына өте қолайлы мүмкіндік тудырмақ. Енді осы сөздеріміздің дәлелдер ретінде арнайы дайындалған бейнероликке назар аударыңыздар. Хотите прочесть роман Путябая на латинском алфавите? Вам понадобится сайт kazlatyn.kz, конвертер алфавита единого стандарта государственного языка. Для начала выберите подходящий для вас язык. Далее вы можете перевести нужный для вас текст на любой алфавит казахского языка. Объем текста размером менее 5000 знаков переводится моментально. А для более объемного перевода нажмите команду «Выбрать файл». Например, 1600 страниц романа «Путь Абая» возможно перевести всего за 3 секунды. Одним лишь нажатием команды «Выбрать файл». Легко и просто.
Тыңдағандарыңызға рахмет. Рахмет, Куанышвили. Өте маңызды жұмыс атқардыңыз, еңбектеріңіз жемісті болсын. Слово предоставляется депутату Мажлиса парламента Казанцеву Павлу Олеговичу. Құрметті төраға, құрметті әріптестер, уважаемые участники парламентских слушаний. Благодарю за предоставленную возможность высказаться с высокой парламентской трибуны по вопросу, который, во-первых, затрагивает интересы всех граждан, а во-вторых, реально, подчеркиваю, реально интересует всех казахстанцев. Во время многочисленных встреч с различными группами населения мы, депутаты парламента, убедились в востребованности и высоком уровне поддержки обществом реформ главы государства. Население не только всецело поддерживает эти преобразования, но и активно участвует в их реализации. В частности, в регионах проявляется живой практический интерес к программе «Рухани Жангару», в том числе и направление перехода государственного языка на латинскую графику. На экспертных площадках, научных и педагогических кругах эти вопросы методично изучались давно. Тема, собственно, обсуждается с 90-х годов прошлого века. За это время специалистами предложено более 100 вариантов алфавита. Сейчас сложились благоприятные экономические и социальные условия для перевода казахской графики на латиницу. И казахстанское общество должно понять, что реализация предложения по переводу казахского алфавита с кириллицы на латиницу в итоге еще больше сплотит нацию, приблизит нас к современным достижениям научно-технического прогресса и приведет к дальнейшей интеграции Казахстана в современные мировые коммуникационные процессы. И я хотел бы сделать акцент на так называемом сухом остатке вопроса. Что мы получим на выходе? Как это может происходить? Во-первых, мы будем использовать не новую, а известную, подчеркиваю, известную большинству казахстанцев и особенно молодежи графику. Просто как пример, в этом зале, уверен, нет ни одного человека, который бы не знал латиницу. Причем неважно, на каком языке человеку комфортнее говорить. Молодежь в условиях трехязычного обучения, да даже уже и среднее поколение, латиницу не только знают, но и на гаджетах печатают любые тексты так же быстро, как и на кириллице. Жизнь давно окунула нас в латиницу, и только, может, старшее поколение будет испытывать некоторые затруднения. Поэтому президент и предлагает внедрять казахский алфавит на латинской графике поэтапно и последовательно. Сюда давайте приплюсуем уход от существующего, весьма неудобного технического решения, когда на одной клавиатуре приходится держать три алфавита, что делает работу с документами крайне неудобной. Кто работает в трехязычных форматах документов на компьютере, тот хорошо меня понимает. Далее. Спросите у представителей IT-сферы, хотят ли они внедрение латиницы. Они однозначно поддержат. Это просто выгодно, это очень выгодно. Как бы мы ни хотели, но ведущий софт и сетевые технические решения, все базовые инструменты программирования используются в латиничных форматах. Тем более, что сейчас существуют версии алфавита, которые одинаково удобны и для технарей, и для выполнения лингвистических функций языка. То есть устраивают всех. Плюс разница в количестве букв, влияющая на скорость, точность и стоимость печатания, хоть СМС, хоть программной записи. У нас в алфавите 42 буквы, а на латинице будет значительно меньше. Не только IT-сектор, но и в целом бизнес, особенно ритейл, готов оперативно включиться в процессы. Ему легче работать с латиницей и дешевле. И пока предпринимательство не оцифровало все бизнес-процессы, надо быстрее определяться с внедрением латиницы. И последнее. Что нам надо иметь в виду как приоритет? Неделю назад лидер нации на совместном заседании палат парламента дал четкий посыл депутатам и членам правительства о необходимости вести разъяснительную работу с населением еще на стадиях разработки проектов решений, проектов законов. И ведь страх и дискомфорт возникают перед неизведанным. И наша общая критически важная задача – это максимально активно провести подготовительную кампанию, дойти до каждой целевой группы, до каждого населенного пункта, до каждого казахстанца с разъяснением преимуществ принимаемого решения. И начинать надо уже сейчас, что, собственно, мы с вами и делаем на настоящее время. Хотелось бы, чтобы такая работа была подробной, детальной, и презентации продолжались бы и вне стен парламента. При этом, помимо информационно-разъяснительной работы, на мой взгляд, необходим комплекс мероприятий по апробации нового алфавита в различных сферах его будущего использования, в каждой из которых есть своя специфика. От образования до государственных услуг, от книг до наружной рекламы. Повторюсь, казахстанцы должны понять и принять, что реализация
Предложение нашего президента принесет новые интеграционные возможности нашему обществу, и это соответствует основным целеполаганиям стратегии модернизации 3.0, в рамках которой мы все вместе начали дальнейшее поступательное развитие страны. Благодарю за внимание. Спасибо, Павел Олегович. Келесі сөз парламент сенатының депутаты Төлеубек Төлеуұлы Мұқашевқа беріледі. Құрметті Нұрлан Зайроллаұлы, құрметті әріптестермен, бүгін парламенттік таңдауға қатысушылар. Латын графикасы коммуникациялық кеңістікке үстемдікке ие деп айтты, деп атап өтті Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев 2006 жылғы өткен Қазақстан халқы ассамблеясының 12-ші сессиясында. Латын әліпбиіне өту бұл бір күндік шешімнің нәтижесі емес. 2017 жылғы сәуір айында елбасы өзінің болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласында үкімет алдында қазақ тілінің латын графикасына өту кестесін әзірлеу бойынша нақты міндеттерді қойды. Мемлекет басшысы өз мақаласында қазақ жазбасының тарихына атап айтқанда Еуразия кеңістігінде белгілі болған Орхон, Енисей, Руна жазбаларын бастап, 10-шы ғасыр мен 20-шы ғасыр аралығын қамтыған немесе Қазақстанның территориясында ислам қабылданған кезден бастап, 900 жылдан аса уақыт аралығындағы араб графикасының қолдануына және де өткен ғасырдың 1940 жылынан бері кириллицаға өткен қазақ әліпбиінің тарихына мұқият талдау жүргізіп, бүгінгі күні латын әліпбиіне республиканың көшуі заман талабы екендігін атап өтті. Бұл заманауи технологиялық ортаның және де қазіргі уақыттағы цифрлық Қазақстанға өтуімізге орай сонымен қатар 21-ші ғасырдағы ғылым беру үрдісінің ерекшеліктерін байланыстырып отыр. Жазбаны өзгертудің жағымды тұстары бар. Жағымды жақтарына өз ерекшелігімізді сақтап қалу, әлемдік интеграция, ақпарат алу мүмкіндіктерін дамыту жатады. Латын әліпбиі әлемде танымалдыққа ие. Біріншіден, латын әліпбиінің арқасында жастарымыздың ғаламтордан ақпарат алуға көптеген мүмкіндіктері, білім мен және ғылым саласындағы кеңістікке, тез арадағы оқуға, үйренуге қол жетімдік болады. Екіншіден, түркі әлемі мен Қазақстанның бірігі болып табылады. Түркия, Әзірбайжан, Өзбекстан, Түркменстан сияқты елдермен ортақ жазбаға ие болу біздің еліміз үшін пайдалы. Латын әліпбиіне өту қазақ тілінің мемлекеттік тіл ретіндегі мәртебесін көтеруге ықпалы зор. Себебі біздің тіліміз басқа елдердің тілдерімен бірдей деңгейде тұрады және өзге елдермен қарым-қатынас жасауға жеңіл болады. Әліпби ауыстырудың саясатқа да басқаға да қатысы жоқ. Ең басты қажеттілігін тілдің өзі талап етіп отыр. Тілдің ішкі-сыртқы жағдайы, қазіргі жазудың орфографияға, айтылымға, орфоэпияға кері әсер етіп, өзге тілден кірген сөздердің салмағы арта түсіп, кірме дыбыстардың төл сөздеріміздің фонетика, грамматикалық талаптарын бұза бастау секілді түрлі жағдайлар әліпби өзгерту мәселесін алға тартты. Демек, әліпби өзгерту тек кирилл әріптерін латынмен алмастыруға емес, жазу саласында да реформа қайта жасау қажеттігін талап етеді. Осы орайда тіліміздегі әріптерді қысқартып, компьютерге икемдеу керек дегенде желеу етіп, тіліміздегі бар дыбыстарды орынсыз қысқартып жіберуге де болмайтынын ескеруіміз қажет. Тілімізде бар дыбыстардың арнайы таңбасы болуы тиіс. Компьютерді тілімізге икемдеудің орнына тілімізді компьютерге икемдемегеніміз дұрыс емес. Сонда тіл компьютерге қызмет ету керек пе деген ой туады. Қытай, Жапон сияқты елдер өздерінің иероглифтерін компьютерге енгізіп отыр. Олай болса, қазақ тіліндегі фонеманы компьютер пернетақтасына орнастыруға әбден болады. Әлемнің озық елдері игілігін көріп, көпшілігі қолдап отырған латын әліпбиіне біздің де көшкеніміз дұрыс деп ойлаймын. Қазіргі таңда латын әліпбиі үлкен беделге ие болып, қолданыс аясы да мүмкіндігі зор екендігін танытып отыр. Сондай-ақ графизация, әріп таңбалау заңдылықтары әріптің ерекше дыбысты таңбалау, көру, оқу, жазу талаптарына сай келуін қажет етеді.
Өйткені ана тілінің ерекше дыбыстары, құрылымы, адамның денсаулығына, көңіл күйіне, сезім санасына, рухани дамына зор әсер етеді. Осы тұрғыда тиісті ғалымдар, мамандар зерттеу жүргізіп, насихаттау жұмысын жүргізулері қажет. Жер бетінде латын әліпбиі барлық салада қолданылатыны байқалады. Барлық дәрі-дәрмек атаулары, математика, физика, химия формулары, көптеген терминдер, мамандықтарға қатысты білім әдебиеттер барлығы да латын әліпбиімен байланысты. Сондықтан да оларды өзіміздің қазақ тілімізге аудару жұмысымызды жеңілдетеді. Осы орайда біз барлық пікірлер мен сындарды ескере отырып, әліпбиге көшу туралы ортақ шешімге келіп, қолдауымыз қажет. Назарларыңызға рахмет. Рахмет, Төлеубек Төлеуұлы. Слово для выступления предоставляется депутату Мажлиса парламента Унжаковой Ирине Сергеевне. Уважаемые коллеги, уважаемые участники слушаний, я присоединяюсь ко всем предыдущим ораторам, говорившим о том, что переход на единый стандарт алфавита государственного языка на латинской кириллице является одним из самых актуальных вопросов для нашего общества. Ведь его введение обеспечивает нашу коммуникационную, культурную и технологическую гармонизацию с международным сообществом. Вариант алфавита, который был сегодня представлен, достаточно обоснован, и я думаю, что он получит поддержку общества. В то же время очень многое будет зависеть от качества реализации реформы. Это сложная многогранная работа, при проведении которой, как мне видится, нужно держать в поле зрения всегда два важных направления. Первое – это то, что необходимо обеспечить единое понимание в обществе целей, предмета и результатов предстоящей языковой реформы. Все должны знать, что преобразованием будет подвергаться только государственный язык и только казахский алфавит. Гармоничное сочетание государственного языка, языка межнационального общения, языков этносов, населяющих Казахстан, остается гарантированной конституционной нормой. Перед нами жизненно важная перспектива быть полноправными членами клуба 30 конкурентоспособных мировых держав. И уж коль скоро 70% всемирной информации находится на латинской графике, для того, чтобы быть конкурентоспособными, нам нужно входить в это пространство и использовать его во благо нашего народа и будущих поколений. В программной статье главы государства по модернизации общественного сознания отмечается: особенность завтрашнего дня заключается в том, что конкурентоспособность человека, а не минеральных ресурсов, становится фактором успеха. И в этих условиях, в этих современных реалиях, ключевое значение для нас приобретает интеграция, базовой предпосылкой которой является наше коммуникативное, образовательное и технологическое сближение со странами ОСР. Во-вторых, нам нужно позаботиться о том, чтобы подготовительная работа по апробации и внедрению нового алфавита проводилась на самом высоком уровне. Понятно, предстоит большой объем информационной, просветительской и образовательной работы. Но у нас есть все ресурсы, в том числе и временные, для того, чтобы справиться с повесткой языкового всеобыча. Например, мне, как человеку, много лет проработавшему в гражданском секторе, виден интеллектуальный потенциал некоммерческих организаций Казахстана для участия в этой работе. Я убеждена, что казахстанские НПО выразят готовность к сотрудничеству. И я очень надеюсь, что органы государственного управления ответят тем же. Смею предположить, что обучение новому алфавиту начнется с детских садов и первых классов.
Следовательно, нужна такая подача материала, которая вызвала бы живой интерес и отклик у детей. Необходимы иллюстрации, новая графика, новые игровые форматы. То есть внедрять нужно не только новый алфавит, но и новые формы и методы обучения. Требуются определенные инновации в учебном процессе. Я думаю, что было бы полезным привлечь к этому молодых специалистов как самых активных пользователей будущего алфавита. Уважаемые участники слушаний, современные информационные технологии предоставляют безграничные возможности для того, чтобы провести адаптацию к новой графике максимально быстро и комфортно. И поэтому начинающаяся реформа – это уникальная возможность, это наш золотой шанс на национальное кросс-культурное сплочение. Ведь при осмысленном, ответственном и грамотном ее проведении мы можем совершить исторический прорыв в общую полиязычную компетентность. Благодарю за внимание. Спасибо большое, Ирина Сергеевна. Келесі сөз Халықаралық Түркі Академиясының президенті, ғылым докторы, белгілі түрколог Қыдырәлі Дарханға беріледі. Құрметті төраға, қадірлі алқалы жиынға қатысушылар, елбасымыздың бағдарламалық мақаласы жарық көргеннен бері егемен Қазақстанда қазақтың латын әліпбиіне көшіруге қатысты көптеген пайымды пікірлер жарық көріп келеді. Бұл латын әліпбиіне қатысты тағдыр шешті жобаның тарихи маңызын айқындай түседі. Халықаралық Түркі Академиясы осы жобаға қатысты іргелі зерттеулер жүргізді. Тамырлас жұрттардың тәжірибесін зерделеп арнайы монография жариялады. Зерттеулер нәтижесінде көз жеткізгеніміз латын әліпбиінің түркологияның ортақ әліпбиі екендігі. Мәселен, көне түрік жазбаларын таңбалағанда түркологтар латын транскрипциясын пайдаланады. Бұған Баскаковтар басқарған Советская түркология журналы да сүйенген. Бұл үрдіс Ресейде әлі де жалғасып келеді. Нью-Йорк университетінің профессоры Лариса Бонфанте сияқты ғалымдар латын әліпбиінің түп тамыры ежелгі этрусск жазуына барып тірелетін жазды. Түрк халықтары туралы ауқымды энциклопедиялық мұра болып табылатын кодекс куманикус латын әліпбиінде қағазға түскен. Бертінде 26 жылғы Баку құрылтайында бүкіл ғалымдарымыз латын әліпбиін ортақ әліпби ретінде таңдап алған. 90 жылдардың басында түрк елдерінің ғалымдары тағы да осындай шешімге тоқтаған. Бұдан аңғаратынымыз латын әліпбиі біздің фонетикамыз бен дыбыс жүйемізге ең жақын әліпби деуге болады. Жаңа әліпби жаңарған елдің нышаны ретінде көнені келмеске кетіріп сананы сілкіндіреді. Жадыны жаңғыртып тілге тәуелсіздік әпереді. Мәдени тұтастықты орнықтырып ақпарат кеңістігін дербестікке жетелейді. Әліпби мәдениеттің өлшемі, сонымен қатар ол ұлттың таңбасы, елдіктің айшығы, мемлекеттің тәуелсіздігі мен тұтастығын айқындайтын символдардың бірі. Бұл тұрғыдан алғанда таңба таңдау, өркениет жолында таңдау деген мағына береді. Сондықтан осы арқылы мәңгілік ел мұратын тұғырлететін тарихи таңдау жасалды деген ойдамыз. Әліпби алмастыру арқылы біз қосамжар орфографиядан құтыламыз. Мысалы, қазір мемлекетіміздің атауы үш түрлі жазылып жүр. Қазақша бөлек, орысша бөлек, ағылшынша басқаша. Латын әліпби арқылы мұны Қазақстан деп тілдік ерекшелігімізді сақтай отырып, бірақ сөзбен жазуға мүмкіндік аламыз. Сонымен қатар жаңа әліпби арқылы шет тілдерден енген сөздерді ұлттық ерекшеліктерге икемдей аламыз. Латын әліпбиін қазақ емлесі арқылы қабылдау бұл мәселені бір ізге түсіреді. Орфографиялық, орфоэпиялық тұтастықтың тілдік тұтастыққа бастайтын ескерсек, бұл түрлі этностардың тіл сындыруына, сөйтіп мемлекеттік тілдің төңірегіне топтасуына септігін тигізеді деп ойлаймыз. Ендеше елбасы мақаласында атап өткендей, латын әліпбиі бұқаралық сананы өзгертіп, қоғамның ішкі тұтастығын қалыптастыратын басты құралдың бірі болады деген ойдамыз. Өздеріңізге мәлім, қазірдің өзінде еліміздегі электронды ақпарат құралдарында латын әліпбиі кеңінен қолдануда. Интернетте, әлеуметтік желілерде бұған әлде қашан өтіп кеткендер аз емес. Бірақ латын әліпбиін әркім әртүрлі пайдаланып жүр.
Сондықтан жаңағына ұсынылған әліпбидің қолданысқа енуі бұл мәселені бір жүйеге түсіреді. Жаһандану жағдайында ағалшын тілі мен латын әліпбиін білу, меңгеру журналистерге әлемдік ақпарат айдынына еркін енуге мүмкіндік береді. Егемен Қазақстанның жаңарған порталы биылғы жылдың басынан бері орыс тілінде қызмет көрсетіп келетінін білесіздер. Шеттегі қандастарға арналған латын әліпбиіндегі нұсқасы біраздан бері бар. Сайтқа салынған материалдар конвертердің көмегімен автоматты түрде латын әліпбиіне аударылады. Ал осы 42 айынан бастап, біз Ақпарат және коммуникациялар министрлігінің қолдауымен ағылшын тілінде ақпарат тарата бастадық. Шетелдегі оқырмандар мен елдегі елшіліктер енді жаңалықтарды Егемен Қазақстан арқылы оқитын болады. Мақұлданған жағдайда келесі жылдың басынан бастап газеттің ағылшын тіліндегі апталық қосымшасында шығаруға дайынбыз. Бұл еліміздегі үш тұғырлы тіл саясатына да қызмет етеді деп ойлаймыз. Жалпы ел газетінің 1929-40 жылдар аралығында еңбекші қазақ және социалды Қазақстан кезінде латын әліпбиінен шыққанын жақсы білесіздер. Сондықтан бас басылым ретінде латын әліпбиіне көшу біз үшін табиғи жалғастық болады. Әрине, әліпби өзгерту бір күнде, тіпті бір жылда да жүзеге асатын процесс емес. Пилоттық жоба ретінде қолданысқа енгізілгеннен кейін уақыт өте келе көзде қолда үйреніп кетеді. Бұл тағдыр шешті кезеңде баршамызға болашақ алдында үлкен жауапкершілік жүгі артылары анық. Ендеше осы абыройлы істе бәрімізге сәттілік тілеймін. Назарларыңызға рахмет. Рахмет сізге, Дархан Кадырәлі. Следующее слово предоставляется главному научному сотруднику Казахстанского института стратегических исследований при президенте Республики Казахстан, доктору исторических наук Черных Ирине Александровне. Пожалуйста. Уважаемые депутаты, уважаемые участники слушаний, позвольте поблагодарить за возможность выступить на данном мероприятии и остановиться на значении изменения алфавита и подходе к решению этой задачи. Как известно в своей программной статье «Взгляд в будущее. Модернизация общественного сознания» глава государства дал поручение перевести казахский алфавит на латинскую графику. Данная статья является методологической по своему значению и представляет комплекс стратегических положений того, к чему стремится Казахстан, кем мы будем в будущем в своем развитии. В этой связи значимость перехода на латиницу, его цели и задачи следует рассматривать именно в контексте всей программы «Рухани Жангару» и прежде всего через призму шести параметров казахстанца 21 века, которые глава государства определил в концептуальной части статьи. Говоря о модернизации общественного сознания, мы понимаем ту ключевую роль, которую в этом процессе играет язык, поскольку именно он обеспечивает социуму социальные связи и общение, познание и мышление, описание картины мира, накопление информации и преемственность знаний. Казахский язык, как и любой другой, это живой организм, который постоянно модернизируется в процессе развития общества. С изменением повседневных практик меняется и язык, описывающий эти процессы. Развитие языка происходит осознанно и целенаправленно, когда профессиональные лингвисты, языковеды, реагируя на изменения в обществе, ставят вопрос о необходимости реформирования языка, делая его более функциональным и удобным для использования. В настоящее время мы приступили к модернизации государственного языка, отвечающего принципам модернизации и общественного сознания. Переход на латинскую графику как ключевое направление этой модернизации продиктован прагматичными задачами сделать общество более открытым, конкурентоспособным, а язык более эффективным инструментом приобретения и накопления знаний. В этой связи принципиально правильным представляется выбранный инструменталистский подход к реформированию языка. Он предполагает рассмотрение этого вопроса сугубо в научном измерении. И не случайно к работе над новым алфавитом привлечены именно профессиональные языковеды.
С точки зрения инструменталистского подхода, латинизация казахского языка – это не решение каких-либо политических задач, а оптимизация способа написания. По мнению казахстанских лингвистов, государственный язык нуждается в модернизации, которая должна охватить как вопросы словообразования, так и его графическую составляющую. Ситуация, когда количество букв превышает количество звуков, затрудняет изучение и использование языка. Поэтому переход на латинскую графику, устанавливающий соответствие между фонетикой языка и его написанием, направлен на решение вопросов развития государственного языка. Было бы логичным использовать инструменталистский подход и при оценке единого стандарта алфавита казахского языка на основе латинской графики, представленного рабочей группой. Новый алфавит должен отвечать критериям прагматичности, то есть максимальному удобству в использовании и в его изучении. При этом он также должен отвечать и принципу сохранения гражданской идентичности, что означает бережное и вдумчивое отношение к выбору графического отображения каждого специфического звука казахского языка. Соответствие всем указанным критериям с точки зрения инструменталистского подхода делает принятие представленного алфавита обоснованным. В завершении позвольте отметить, что реализация поручения по переходу государственного языка на латиницу является нашей общей задачей, в решении которой сложно переоценить роль научной общественности, экспертно-аналитического сообщества, учреждений образования, институтов гражданства, общества, практиков и всех заинтересованных в этом людей. Спасибо за внимание. Спасибо, Ирина Александровна. Следующее слово предоставляется известному политологу, журналисту-международнику, главному редактору журнала «Мир Евразии» Политаеву Эдуарду Эдуардовичу. Уважаемый председатель, уважаемые участники слушаний. Смена графической системы языка как научная проблема представляет собой сложный комплекс вопросов, который требует всестороннего обсуждения и исследования разными науками. Политическое решение, как известно, уже принято. Теперь необходим учет разных точек зрения, позиций, все они должны быть услышаны и вовлечены в диалог. При этом полемика по вопросу перехода на латиницу в Казахстане и за его пределами, прежде всего на постсоветском пространстве, достаточно широка. Например, сервис Google Trends, инструмент для анализа популярности и сезонности поисковых запросов, показывает наибольшую популярность запроса «казахский язык латиница» именно в период с 9 по 15 апреля 2017 года, то есть время выхода программной статьи главы государства. Но при этом всплеск интереса к данному тренду периодически возникает по настоящее время. Стоит отметить, что в тех странах постсоветского пространства, в которых уже произошел переход с кириллицы на латиницу, в свое время не было такого многостороннего и долговременного обсуждения данной проблемы, как это происходит в Казахстане. Мы очень бережно и тактично подошли к этому вопросу. Здесь нужна спокойная поэтапность, отмечает Нурсултан Назарбаев. Язык – это прежде всего инструмент и средство коммуникации. Поэтому языковой вопрос не стоит политизировать. От этого он приобретает яркую эмоциональную окраску. И значимость реформы стоит оценивать сквозь призму инструментализма с целью усиления функционала языка. Проблемы алфавита должны быть стихией научных дискуссий, а не стихией лозунгов. Является ли переход с одного алфавита на другой революционным событием? Нет, так как Казахстан настроен на эволюционное развитие, а со сменой алфавита не произойдет изменений в способах мышления, и методы научного исследования останутся прежними. Одним из эффективных инструментов реализации языковой политики являются средства массовой информации, а также новые инструменты коммуникации, социальные сети, чаты, мессенджеры. И в рассматриваемый период они будут играть важную роль в переходе на латиницу, ознакомлении населения с новой графической системой, ее распространении и внедрении в общество. Это ценный ресурс, позволяющий проследить процесс подготовки и перехода на латиницу и в случае возникновения каких-то сложностей, способны указать на них.
для государственных служащих, управленцев, юристов, администраторов, сотрудников средств массовой информации, образовательных структур внедрение латиницы будет иметь большее значение, так как делопроизводство и письменные коммуникации составляют важнейшую часть их работы. Перспективная сфера существования новой графики следует считать в сфере компьютерных технологий, мобильной связи и интернета. Хотя существует стандарт Unicode, простой в использовании алфавит психологически удобнее. Людям лень прилагать дополнительные усилия для вставки символов, отсутствующих в основной раскладке клавиатуры. Это не означает, что компьютеры заменят тетради и ручки, но значит, что нужно научить детей читать и писать с помощью компьютера и смартфона с такой же аккуратностью и старательностью, с каким это делали дети по старинке. Потому что грамотность сегодня – это во многом компьютерная грамотность. Перевод на латинскую графику не надо рассматривать как угрозу русскому языку и тем более казахстанско-российским отношениям. В Казахстане это никому не выгодно. Тревога по поводу якобы сужения сферы применения русского языка проистекает из-за недостаточной информированности людей. Хотя в этом плане глава государства не раз расставлял акценты четко и ясно. Таким образом, не должно быть места для интерпретации, для манипуляций, тем более дробления общества на фоне лингвистического критерия. Если обратиться к истории графических революций 20-30-х годов 20 века на территории Советского Союза, то она показывает, что тогда смена алфавита действительно были вызваны политическими причинами. Потому что латиница воспринималась как интернациональный алфавит, всеобщее письмо будущего и одно из орудий мировой революции. Латинский алфавит называли алфавитом Маркса и Энгельса. И тогда он был самым распространенным в мире и не имел ассоциации ни с одним конкретным языком. Потому что с английским языком ассоциации появятся позднее. Предлагалось даже создать всемирный язык на латинском алфавите, на котором можно было бы говорить с рабочими всего мира. И кроме того, самый распространенный искусственный язык эсперанто также построен на основе латиницы. Там 28 букв, которые соответствуют 28 звукам. В Казахстане же из существующих в мире стратегий языковой политики уже выбрана была давно прагматическая стратегия, ориентирующая в первую очередь на экономическую целесообразность, эффективность внутренней политики, в том числе языковой, и обеспечение стабильности. Язык сегодня выступает во многом как экономическая категория. Не случайно на всех экспортных товарах существует надпись на английском «Made in», что свидетельствует об универсальной космополитической роли этого языка. Русский язык выступает с объединительной функцией в процессах евразийской интеграции. Поэтому сохранение сферы функционирования русского языка отвечает стремлению Казахстана к интеграционным процессам и наряду с использованием английского будет являться фактором личной конкурентоспособности граждан страны. Считаю, что в таком вопросе, как смена алфавита, стоит учитывать не только финансовые расходы, но и морально-психологическую составляющую. То есть переход целесообразно провести так, чтобы причинить гражданам минимум дискомфорта. Для этого необходимо много труда, а также четкое осознание поставленной цели. Реализация языковой политики должна основываться на чувстве патриотизма. Нужно учиться мыслить максимально позитивно, избегая негативных эмоций. В такой деликатной области, как язык, необходим баланс выдержанных мнений и оценок. Тогда можно говорить об эффективном взаимодействии и взаимообогащении языков, культур, открытости сознания, обретении культа знания, то есть всего того, что поможет казахстанцам построить свое лучшее будущее. Благодарю за внимание. Ардақты әлеумет, құрметті әртпестер, өзі айтылмаған сөз қалған жоқ. Бүгінгі дәуірдің дидары басқа, замана қарқын алапат. Кез келген айтылу деген ақпаратыңыз әрі кеткенде алты күнде ескеріп қалатын заман бұл заман. Сыны қарбас жоқ. Uber компаниясы бүкіл таксимен бүкіл елді қамтамасыз еткен заман бұл. Сыны кірпіш өндірмей ақ. Airbnb компаниясы бүкіл елді пәтермен қамтамасыз еткен заман бұл. Сынықты үй өндірмей ақ Amazon бүкіл елді товармен қамтамасыз етіп жатқан заман бұл. Бір мақала жазбай ақ Facebook бүкіл ақпарат ағымына еріз еткен заман бұл. 17-ші ғасырда өмір сүрген орташа адамның өмір бойы алған ақпаратын бір жарым екі ақ тәулікте алатын заман бұл. Осындай заманда өмір сүріп жатқанда уақыттың керуеніне ілесу қиынның қиыны ағайын. Сондықтан да соны қадам керек болды. Болашаққа бағыттайтын жаңа бағдар керек болды. Басқаша көзқарас, терең тәсіл керек болды. Сол үшін де биыл елбасы жаңа мақаласын жариялады. Өзіме жұрт жапа тармағай жағаласып жанталасып жатқан кезде аттың тізгінін тарта тұрып елдің ісіне ештеңе келмей тұрған кезде алты қыр емес алпыс қырдың астындағы нәрсені көру көздеу
бұл соңғы ширек қасырда Қазақстан саясатының қолтаңбасы. Былайша айтқанда Назарбаевтың стилі бұл. Барша халық бағдарламалық деп баға берген бұл мақаланың меңзері терең бітімі бөліп. Қысқасы түсінгеніміз мынау, заманың түлкі болса, таз боп шал. Өкшіліп қуғанның өкпесі өшетін заман. Алдынан тосып, қапталында жүрмесең, қақпақ ойнап кете барасың, қатардан шығып қаңып қаласың. Табаныңа бір ұстамыңа тиянақ керек, ұстанымыңа тиянақ керек. Бұл қайда дегенде, бұл ұлттық кодымызда екен. Бұл біздің генетикалық жадымызда екен. Замана талабына берік сабақтасқан осы қасиет біздің елдігімізге сеп болады, келешегімізге кепіл болады. Енді соның бір парасы алға қойған міндеттердің бір жаңалып бейгі көшу дейл басысынды, сөйтуді айтты. Бұл мәселеге неғұрлым дәйектілік қажеттілген терең түсініп байыппен қарап келеміз. Және оған кірісуге тәуелсіз алғаннан бері мұқият дайындалдық деді. Шында да қайын дайындалдық. Осы нәрсені түбі болатын бәріміз жүрегіміз түкпірінде біліп тұрдық. Және біз өзіміз дайындаған жоқпыз. Уақыт біз дайындады. Қалта телефонымызға келген SMS хабарлар орысша информацияның өзі латиницамен келді. Бізді уақыт дайындады. Осы күні соткасынан айырылған адам соскасынан айырылған баладан бетер заман. Сол кезде қалтаға келіп атқан информацияның легі бәрі латиницамен келгенде бұл қажеттілік туды. Енді қажеттілікке бір саясаттың тонын кигізудің ешқандай қажет жоқ. Және Эдуард Пролетаев мырзаны айтқанымен толық қосыламыз. Заман қажеттілігі. Енді осы уақыттан ерте бастасамыз, ерте бастық ерте боп көтереді. Енді кешсе кешігіп қалуымыз, кеш бастасақ кешігіп қалуымыз деймін. Өзі кез келген жаңа іс соңғы адамның аузы көпті қаупы болады. Енді қаупы демей қойыңыз, машақаты болады. Рисксі болады. Бірақ бұл соқырта өкіл емес ағайын. Бұның бәрі зерттелген, бұл қауғам талқысына салынған әліпби түгілі, алфавит реформасы түгілі. Бір бөлмеден бір бөлмеге затыңызды ауыстырсаңыз да кәдімгідей машақат жасыратын жоқ. Аға буынға бұл латиницаның ауырлау түсетіні жасырын емес. Ал жасырпаққа түк емес. Қажеттілікке саясаттың тонын кигізбей ағайын. Ашық сана, прагматизммен келгеніміз дұрыс болады деп ойлаймыз. Алдымызда әліпби реформасын жасаған елдердің үлгісі бар. Реформа жасаймын деп әңгімесімізді бұзбаған Әзербайжан ағайындар бар. Қайта-қайта реформа жасап өз елінде өгей көшіп қалған өзбек ағайындар бар. Тілінің түңілігі түрлік балазыған түркмен ағайын бар. Қысынан айырылған, қытыйтын әріптен айырылған түріктер, түрік ағайындардың үлгісі бар. Ол қателік жібермеуге бізде толық мүмкіндік бар, ғылыми потенциал бар деп ойлаймыз. Және жете қырағылық керек, енді бұны әлі де қарай жатармыз. Ал енді ағай, осы әліпбиді ауыстырған астана ауыстырғаннан қиын емес. Әліпби ауыстыру осы жоспарлы экономикадан нарықтық экономикаға кілт бұрылғаннан қиын емес. 29 жылы арабикадан латиница ауысқан кезде бар болғанда 2 жыл қажет болды. Көз қорқақ қол батыр. Ең бастысы ниет керек. Бір жағадан бас, бір жегінен қол шығаратын елдің тас түйіні мұрашылдығы бірлігі қажет. Егер осылай болса, мәміле таппасақ, бұл қазаққа алынбайтын қамал жоқ. Тіліңнің шырайы үшін де, еліңнің болашағы үшін де керек. Рахмет. Көп рахмет, Бекболат Қанайұлы. Құрметті тыңдауға қатысушылар, біз барлық баяндамалар мен сөздерді тыңдап болдық. Енді сұрақ-жауап рәсіміне көшеміз. Сұрақ қоюға жазылғандар бар, солардан бастасақ дейміз. Сұрақ қою үшін сөз парламент мәжілісінің депутаты Жайылғанова Анар Нұралықызына беріледі. Көп рахмет, құрметті Гүлмира Естайбекқызы. Менің сұрағым тіл білімі институтының директоры Ерден Қажыбек мырзаға бағытталады. Таяуда ғана өткен қазақтар құрылтайында елбасымыз біздің шетелдегі қандастарымыздың саны 5 миллионнан асты деген еді. Қазіргі уақытта олар араб, латын және кириллица таңбаларын жазуда пайдаланатыны белгілі. Қазір біздің мемлекетімізде қазақ тілін латын әріптеріне көшіру осы дүниежүзінің әр түкпірінде жүрген отандастарымыздың өзара түсінісуін жақсартудағы ролі қандай болмақ? Ерден Қажыбек. Көп рахмет сұрағыңыз үшін. Шында да біз мына орысша бәріміз жақсы білеміз, бұл өте оңай тіл деп есептейміз. Ал шындығына келгенде бұл ең қиын Қытай тілінен кейінгі қиын тілдердің бірі. Мысалы
орысша үйрену Европадағы бауырластарымыз үшін және біздің Қытайдағы отандастарымыз үшін өте қиын. Бірақ латынша дәл қазіргі кезде білмейтін азамат жоқ. Сондықтан латын әліпбиді Қытай азаматтарымыз, біздің Қытай бауырларымыз бұрыннан қолданып келе жатыр. Олар өте жақсы біледі. Ал сондықтан бұл дәл қазіргі заманда ортақ баршаға түсінікті қандай әліпби деген сұраққа жауап біреу. Ол латын әліпби. Сондықтан осы біздің 42 елге тарыдай шашылған бауырларымыздың бір-бірімізді бірден жақсы түсінуіміз үшін осы алфавит өте игі өзінің әсерін тигізетіне сөзсіз кәміл біз сенеміз, көзіміз жетіп отыр. Рахмет. Слово для вопроса предоставляется директору Института европейского права и прав человека Башимову Марат Советовичу. Рахмет. У меня вопрос Досаеву Ербулату Аскербековичу. Вы знаете, Ербулат Аскербекович, на самом деле проведена большая комплексная работа, изучен международный опыт, и мы движемся в правильном направлении, это отвечает ожиданиям общества. А меня, как эксперта-юриста, интересует вот такой вопрос. Первым делом мы будем менять название страны, да? И, соответственно, будут меняться, значит, правоустанавливающие, удостоверяющие документы, и пользователей социальных сетей интересуют вот доменные адреса. Вот как вот в этом направлении будет проводиться работа, и это будет или одномоментное, или это будет как-то вот постепенное, вот конкретный вопрос. Рахмет сізге. Пожалуйста, Ербулат Аскарбекович. Спасибо за ваш вопрос. Как я сказал уже ранее, правительство приступит к своему конкретному плану действий только после утверждения нового единого стандарта. Поэтому процесс, например, животрепещущий, который касается каждого гражданина республики, например, замена удостоверяющих документов, она будет проходить последовательно и постепенно. Например, те документы, которые мы имеем с вами на руках, будут действительны до срока их истечения, и впоследствии, естественным образом, они будут заменены. Если говорить о очень важной теме, о доменных изменениях, то, конечно, это будет проходить в соответствии с международными требованиями, потому что нынешние домены, которые зарегистрированы, понятно, они будут работать какое-то время, но с учетом поданных заявок и перерегистрации эти процессы будут, наверное, осуществлены в соответствии там, с измененным законодательством и нормами, которые будет необходимо сделать нам. Поэтому еще раз хотел бы сказать, что в рамках нашего плана действий там предусмотрен ряд и законодательных изменений, организационных, институциональных изменений, которые будут представлены. И после широкого обсуждения они будут окончательно утверждены и начнутся реализовываться правительством. Спасибо. Спасибо за ответ. Сұрақ қою үшін сөз тілді дамыту қорының директоры Шәуеев Азат Садметұлына беріледі. Рахмет, Гүлмира Истайбековна. Құрметті қауым, мына бүгінгі тілімізді жаңғыртудың алғашқы қадамы құтты болсын дей отырып, мен мынау Ербол Ерденбекұлына өзімен де тілші маман ретінде бір сұрақ қойғым келіп отыр. Ербол Ерденбекұлы, мынау бүгінгі таныстырған әліпбиіңізде мына жаңа қазақ тілінің төл дыбыстары неге жаңа диакритикалық белгілерге емес жаңағы диаграфтар арқылы беріліп отыр, соны бір тағы да түсіндіріп өтіңізші. Сұрағыңызға көп рахмет. Микрофонды жақындатсаңыз. Сұрағыңызға көп рахмет. Шынында да мына қазақтың төл дыбыстарын ең басты жаңада баяндамада айтылды, мамандар да айтып жатыр. Латын әліпбиі көтерілгелі бері ең басты қазақтың дыбыстық жүйесін сақтау, әр дыбысты сақтау, әр дыбыстың әуезімін айтылуын сақтау. Осы тұрғыдан келгенде диакритикалар ол дыбыстың сурет таңбасы. Ал диграфтар сол дыбыстың әуезделуін, дыбыстың шығуын, сол дыбыстың өзінің табиғатын береді. Сондықтан ең басты дыбыстың табиғатын сақтағанда біз оның суретін бермей, оның қандай дыбыстардан, қосын дыбыстардан дыбыс пайда болады, дыбыс жасалады. Сол дыбыстың жасалуына ерекше мән бердік. Сол себепті де біз әліпбиде диграфтарға орын бердік. Рахмет. Рахмет. Слово для вопроса предоставляется депутату Мажлиса парламента Жумадильдаевой Наталье Васильевне. Спасибо большое,
уважаемая Гульмира Истайбековна. Мой вопрос адресован заместителю министра образования и науки Республики Казахстан Аймагомедову Асхату Канатовичу. Скажите, пожалуйста, в какой период предполагается начало внедрения нового алфавита в учебный процесс и какой временной срок займет этот процесс? А также поясните, пожалуйста, по какому принципу будет внедряться новый алфавит в средней школе? Будет ли это одновременно во всех классах или последовательно с первого класса и далее? Большое спасибо. Пожалуйста, вице-министр образования и науки Аймагомедов Асхат Канатович отвечает. Уважаемый Нурлан Зайроллаевич, уважаемые депутаты, уважаемые участники слушаний, это важный вопрос, безусловно, который волнует многих, особенно нашу учащуюся молодежь. В случае утверждения новой графики мы планируем утвердить сам график внедрения нового письма во всех организациях образования нашей страны. Все это мы будем предварительно обсуждать с педагогической, с родительской общественностью. Также мы будем обсуждать с министерствами культуры, информации и коммуникации, согласуем данный вопрос с администрацией президента и правительством. Также потом для окончательного принятия решения мы данный вопрос и график вынесем на заседание парламента. Особо хочу подчеркнуть, что спешки не будет, вся работа будет вестись планомерно, системно и строго по утвержденному графику. В этом графике, в свою очередь, мы обязательно предусмотрим вопросы подготовительные, это подготовки кадров, это издание учебников, нормативных словарей, это вопросы грамматики, то есть все вопросы будут учтены в этом графике. Затем планируется подготовить и издать массовым тиражом нормативные словари, учебники, учебно-методические пособия. И только после качественного завершения самого важного и ответственного подготовительного этапа мы приступим к широкомасштабному внедрению данного процесса нового письма во все организации образования. Здесь я хочу также отметить, что отдельно подчеркну, что кириллица останется в преподавании предметов на русском языке, соответственно, в школах с русским языком обучения все предметы, за исключением казахского языка, английского языка, будут вестись использованием кириллической графики. То есть латиница коснется только казахского языка и всех тех предметов, которые будут преподаваться на казахском языке. И также необходимо сказать, что понятно, что надо начинать с детских садов, с нулевых и первых классов, но еще раз хочу отметить, что все эти вопросы, какие классы, какие группы, когда и как мы будем переходить, мы это будем обсуждать с общественностью и не спеша будем принимать решение. Жалпы осы қоғанмен біз ақылдаса отырып, осы жақсы жұмыстарды бірге атқарамыз деп сендірем. Рахмет. Рахмет, Асхат Канатұлы. Слово для вопроса просит депутат Сената парламента Бектурганов Серик Чингисович. Пожалуйста, Серик Чингисович. Рахмет. Глава государства Назарбаев Нурсултан Абишевич дал четкий ответ на вопрос о том, что обсуждаемая сегодня языковая реформа в Казахстане не коснется русского языка. Он как был, так и останется на кириллице. Сегодня об этом уже говорили. Вместе с тем, некоторые эксперты все еще задаются вопросами на эту тему. В частности, не приведет ли перевод казахского языка на новый латинский алфавит к сужению объемов употребления в Казахстане русского языка? Прошу вас, уважаемый Арыстанбек Мухамедиаулы, прокомментировать этот вопрос и ответить на него. Рахмет. Пожалуйста, министр культуры и спорта Арыстанбек Мухамедиаулы. Коп-коп рахмет. Я думаю, что для переживания по данному вопросу нет никаких оснований. Обсуждаем программу, как говорил глава государства, только касается одного языка. Да и к вопросу сужения или расширения русского языка данная реформа не имеет и не может быть никакого, и не может иметь никакого отношения. И в целом позиция государства, развитие и применение русского языка, да и английского языка остается неизменной и ясной. Спасибо, Арыстанбек Мухамедиевич. Поскольку до этого отвечал вице-министр образования и науки, который подтвердил, что это коснется только школ с казахским языком обучения и казахского языка, то, конечно, сужение объемов употребления русского языка не предвидится. Келесі сұрақ қою үшін сөз парламент мәжілісінің депутаты Дулатбеков Нұрлан Орынбасарұлы сұрап отыр. Рахмет. Менің сұрағым Ахмет Байтұрсынұлы атындағы тіл білімі институтының директоры Ерден Задаулына. Ерден Задаулы, осы кейбір сарапшыларды бұқараттық ақпарат құралдардағы кейбір мақалаларға қарап отырғанда осы латын әліпбейіне ауысу кезінде мынау сауаттылық деңгейіне байланысты проблемалар болады, немесе мәселелер туындайды деген сондай бір пікірлер бар.
мен сізден соны кәсіби маман ретінде, ғалым ретінде сіздің пікіріңізді білгім келеді. Рахмет. Ерден Задаулы, жауап берсеңіз. Көп рахмет сұрағыңыз үшін. Шында да ондай алаңдаушылық бар екен білеміз, бірақ ешқандай бұл осындай алаңдауға негіз жоқ. Мен жауабында айтар едім, керісінше, дәл қазір кезде жалпы ғылыми, бүкіл жалпы салаларға байланысты ақпараттың кемінде 80% біз қазір үйреншікті тілі арқылы қабылдап жатқан аудармалы. Яғни біз дәл қазір кезде осы әліппе ауыстырудың арқасында керісінше шет тілдерді, нұсқа тілдерді үйренуге мол мүмкіншілік аламыз. Екіншіден инновациялық кәдімгідей IT интернеттік бүкіл жүйеге, бүкіл дүниежүзілік білім беру ғылыми кеңістікке кіруге әлдеқайда жеңіл сондай жақсы мүмкіншіліктерге ие боламыз. Осылардың арқасында біздің пайымдауымызша, біздің сараптамамыздың негізі бойынша керісінше бұл сауаттылықты әлдеқайда жоғарылтады деген сеніміміз мол. Рахмет. Келесі сұрақ қою үшін сөз парламент мәжілісінің депутаты Мұсырман Кәрібай Иманжанұлы сұрап отыр. Рахмет, Гүлмира Истайбекқызы. Менің сұрағым Тілешев мырзаға арналады. Осы қазақ әліпбиінің жаңа нұсқасы қашан және қай жерде сынақтан, яғни апробациядан өткізілді? Осы туралы білгім келеді. Рахмет. Ербол Ерденбекұлы. Сұрағыңызға рахмет. Бұл апробация мәдениет және спорт министріне қарасты Шайхұлан Шайхметов атындағы республикалық үйлестіру әдістемелік орталығында өтті. Ең алдымен жазбаша түрде қалам мен қызметкерлердің арасында бірінші рет өткізілді. Одан кейін сырттан шақырылған ересек адамдар және жастардың ішінде өткізілді. Одан кейін келесі кезеңінде біз компьютердің пернетақтасы арқылы, компьютерге басу арқылы сынақ өткіздік. Осылардың бәрінде байқалғанымыз біздің жастардың әсіресе компьютермен жазу дағдысының тез болатындығы, тез қалыптасындығы байқалды. Одан кейін әрине ересек адамдарда белгілі бір уақытқа байланысты ғана мұнда болды. Ол кісілер кішкене ұзағырақ тапсырды сынақты, жастар кішкене тезірек. Енді бұл да түсінікті ғой деп ойлаймын, өйткені жастар латын әрпіне көзтағыс, қолтағыс қалыптасқан. Сосын тағы бір айта кететін нәрсе, бұл компьютерде теруде, мына қаламмен жазғаннан гөрі компьютер жазуда тез жазылатындығы байқалды. Себебі ол сол біздің ұсынып отырған бүгінгі жобамыз. Сол пернетақтардың негізіндегі латын, классикалық латын әліпбиінің негізінде болғаннан кейін деп біз соны ойладық. Жалпы қатысқандардың бәрі жобаға байланысты өздерінің жақсы көзқарастарын, оң пікірлерін білдірді. Рахмет. Рахмет. И слово для вопроса предоставляется председателю Совета общенационального движения Казахстан 2050 Манкеев Мухтар Наурызбаевичу. Пожалуйста. Добрый день. У меня вопрос больше рекомендательного характера. Уважаемый Ерболат Аскербекович, я бы предложил сразу после окончательного утверждения нового алфавита перейти к оформлению визуальной продукции на новые графики, потому что это должно помочь, я думаю, к восприятию нового алфавита, к привыканию. Также можно было бы в средствах массовой информации одну страницу или некоторые рубрики ввести на латинице, чтобы обеспечить поэтапность внедрения. Благодарю за внимание. Ерболат Аскарбекович, пожалуйста. Спасибо за ваши, наверное, за ваши предложения. Я их поддерживаю, потому что в нынешнее время, понятно, любые, наверное, иллюстрационные тексты, это в рамках агитации, это вывески и все остальное, которые мы ежедневно с вами сталкиваемся, очень важны. Если мы этому вопросу уделим особое внимание и в меру пожеланий, начиная от стороны и бизнеса, и необходимости проведения самой агитационной работы в соответствии с тем планом, который правительство собирается реализовывать в жизнь, мы учтем все данные предложения и уделим особое внимание. Касающиеся СМИ, особенно электронного СМИ, очень важно, потому что особенно новое поколение, оно пользуется в первую очередь интернетом, сайтами, и, наверное, там должны уже появиться действительно первые материалы. Сегодня де-факто многие дети, которые пишут и разговаривают на английском языке, они уже переписываются на латинице. Поэтому основа для этого есть. И, наверное, необходимые заинтересованные государственные органы, Министерство информации и коммуникации
приложит необходимые усилия для того, чтобы эти предложения были воплощены в жизнь. Еще раз спасибо. Спасибо, Ерболат Аскарбекович. Курметтемна талхлауга катысып откан азаматтар. Сейчас слово просит Аяпова Танат Танербергенна. Это член рабочей группы, доктор филологических наук, известный автор учебников английского языка. Пожалуйста, Танат Аяповна. Құрметті төраға, құрметті депутаттар және бүгінгі шақырылған қонақтар. Бұл латын әліпбиіне көшу біздің еліміз үшін, болашақ үшін өте маңызды нәрсе. Елбасы өзінің рухани жаңғыруында оны айқындап, қай жылда, қай уақытта, қалай жасау керек екенін бәрін айтып берді. Бізге тек қана сол вариантты таңдау керек. Мен осы жерде ағылшын тілінің маманы ретінде британдықтардың қалай латын әліпбиіне көшкендігін айтқым келеді. Өйткені мен ағылшын тілі тарихынан жылдар бойы сабақ беремін, Аризона университетінде лекция оқам, Бристол университетінде лекция оқам, мен сондықтан сол тәжірибені сіздерге ұсынғым келеді. Британдықтар, англосаксондар үш вариант латын тіліне, гот және руна гот алфавитінен кейін үш вариант латын алфавитін таңдаған. Бірінші вариантты қабылдағаннан кейін, олар біраз жылдар қолданғаннан кейін оған өңдеме адаптация жасаған, одан кейін екінші вариантқа көшкен, одан кейін үшінші вариантқа көшкен, ең соңында қазіргі ағылшын тілінің жазып отырған варианты ағылшын британдық және латын алфавиті деп аталынады. Мұндағы мақсат не болған оларда? Өзінің ағылшын тілінің ерекшелігін сақтап қалу. Ағылшын тілінде 15% ғана сөз ағылшын тілінің төл сөзі. Қалған 85% ол кірме сөздер, заимственные слова. Сонда сол сөздердің елбасы осы теледидардан сөйлеген кезде айтты, қазақ тілінде чы, тағы мягкий знак, твердый знак деген сондай дыбыстар жазымда жоқ, ол кейін кириллица арқылы кірген деп айтты. Сондықтан біз ағылшын тілінің мысалына қарасақ, олар өз тілінде жоқ дыбыстарды барбаризм етіп берген. Мысалы, одевр деген сөз, ғы деген сөз ағылшын тілінде тән емес, ол солай беріп отыр. Сондықтан менің бұл жерде ұсынайын деп отырған мәселем, біз халыққа бірінші қазақ тілінің ерекшелігін беретін етіп жасауымыз керек латын алфавитінің негізінде. Сонымен қатар халыққа, оқушыларға, студенттерге, магистрға тағы басқа ол кісілерге жазуға қолайлы, ешқандай қиындық тумайтын латын әліпбиін таңдауымыз керек. Соны жасауымыз керек. Жаңа жоғарыда ұсынған бір-екі жерде айтты, ол ағылшын тілін шатастырады. Мына қуа жоқ, кім еді? Тілешіп Ербол. Сіздің ұсынғаныңыз бойынша Г, G, H-ті Г деп бердіңіз ба? А мектеп балалары оны шатастырады, өйткені ағылшын тілі олай оқылмайды. Сондықтан біз батыл қадам жасауымыз керек. Ағылшындар, англосаксондар жаңағы әліпбиді алғаннан кейін шіркеуде жалпы халық болып тегін консультация беріп оны жаздырып үйреткен. Англосаксондардың бүкіл әлемге белгілі тарихын сол әліпбимен берген. Сонда бүкіл халық болып сол әліпбиді үйренуге тырысып, сол кітапты оқыған. Сондықтан біз қазақ тіліндегі жаңағы жоқ сөздерді барбаризм ретінде кейбіреулерін беріп, қалғандарын лайық, қазақ тілінің ерекшелігіне лайық етіп, латын әліпбиін қолдану керек. Бүкіл әлемдік әлемдік тізімге кіруіміз керек. Өйткені герман тайпалары өздерін басқа тайпалармен бірге герман әлеміне кіргізу үшін латын әліпбиін қабылдаған. Сондықтан біз де түрк әлемі тағы басқа бүкіл әлемдік деңгейде осыны қабылдауымыз керек, оған батыл қадамымыз жасауымыз керек. Бірақ біздерде мен білетін бірнеше 5 вариант ұсыныс бар қазір. Сол 5 варианттың ішінде тағы да мүмкін бар шығар. Соны жинап бір жерде ғылыми конференция ма, дөңгелек үстел ме өткізіп, соның ішінен бір нақты ұтымды, оптималды біреуін таңдауымыз керек. Әйтпесе біз осылай жүре береміз. Сондықтан біздің айтарымыз бұл елбасының айтқан ұсынысы, айтқан тағы қадамдарының бәрі маңызды деп санаймыз. Оны біз нақты орындай біле беруіміз керек. Рахмет. Рахмет, Танат
Аяпова. Сіз жұмыс тобының мүшесі, жұмыс тобы жұмысын әзір әлі аяқтаған жоқ. Бірақ бағана өзінің баяндамасында Ерден Қажыбек айтып кетті, басында 100 вариант болды. Одан тамыз айында 2 вариант, міне қыркүйекте қазір 1 вариантқа келіп тоқтадық деп. Ары қарай жұмыс тобында тағы да әңгімені жалғастырасыздар деп ойлаймыз. Құрметті парламенттік тыңдауға қатысушылар, сұраққа жазылған кісілер, сөйлейм деушілер жоқ сияқты. Біз жұмысымызды қазір аяқтауға жақындатса, қарсылық жоқ па? Бүгін біз осы парламенттік тыңдаудың ұсыныстарының жобасын қабылдауымыз керек. Жоба сіздерге таратылып берді. Осы жөнде мынандай ұсыныс бар. Жобаны мақұлдап, алдағы жұмыс аптасында оған қосымша ұсыныс пікірлеріңіз болса, жазбаша түрде беріп, сонымен ақырғы нұсқасы жасалса. Қарсылықтарыңыз жоқ па? Жоқ, онда ұсыныстар қабылданды деп есептейміз. Құрметті парламенттік тыңдауға қатысушылар, бүгін қазақ тілінің латын графикасындағы әліппейін енгізу жөнінде маңызды әңгіме болды деп ойлаймыз. Парламенттік тыңдауды қорытындылау үшін сөз парламент мәжілісінің төрағасы Нұрлан Зайроллаұлынан сұраймыз. Рахмет. Құрметті әріптестер, бүгін біз өте маңызды мәселені талқыладық. Жаңа әліппенің жан-жақты қарап, тиімді ұсыныстарды, пікірлерді ортаға салдық. Енді осы барлық айтылған мәселелерді, сұрақтарды бүкіл қоғамға жеткізуіміз, түсіндіруіміз қажет. Және елбасының шешімін қолдап, бірлесе еңбек етуіміз керек. Очень важная тема, очень важный вопрос сегодня рассматривался. Вообще нужно рассматривать, я уже говорил сегодня в своем выступлении, что эти парламентские слушания нужно рассматривать как фактический старт всенародному обсуждению реформы казахского алфавита. И важно, что сегодня прозвучали ответы на вопросы и функционирования русского языка, и на вопросы трехязычия, на вопросы системности и поэтапности проводимой реформы. Теперь очень важно, чтобы все эти разъяснения довести до всего нашего общества, не оставляя места каким-то домыслам, тем более спекуляциям. Предельно ясное, не один год мы шли к этому вопросу. Мы сегодня все практически выступающие приводили цитаты главы государства. С 2006 года системно работаем над этим. Реализация планов рабочей группы бағана баяндамада айтылды. 100 жобадан бүгін 1 жобаға келіп отыр. Оның ішінде 10 жылдан астам жұмысты жалғастырды осы жұмыс тобы. Сондықтан ол өте маңызды сұрақ, әрине бүгінде шеше алмайтын мәселе, но мы должны идти к этому, потому что общество сегодня ждет от нас больших, четких ответов на эти вопросы. И здесь очень важна позиция в разъяснительной работе не только депутатского корпуса, не только членов правительства, но и экспертов, ученых, всех, кто так или иначе причастен к этой большой и ответственной работе. Поэтому желаю в ней всем нам больших успехов. Ал бүгінгі осы өте маңызды жиынға қатысқандар үшін барлық депутаттық корпусын аттан баршаңызға алғысымызды білдіреміз. Және осы өте маңызды жұмыстарымызға табыс тілейміз. Рахмет. Осымен парламенттік тыңдау жабық деп жарияланады. Баршаңызға рахмет. Іске сәт тілейміз.